Мен қазір сенімен құқым бір емес. Террористің компьютеріне базасында мені террорист деп жазып. Менің банк есепшоттарым құлыпталған. Ұлттық арнаның атына енді күйе жағып отқандай болып отыр деп отырмын да менше. Ел басына күн туатын болса, сіз де безіп кетпейсіз бе Қазақстаннан? Қай қазақ қашты? Ал неге бүгінде көпшілік сізді жақтырмайды? Бүкіл қаракет аталып тоқтатқан. Тіпті оны тілмен де айтпайды. Ей, мына Қытайда бауырларымыз қорлық көріп жатты ғой деп біреу айтпайды және жазбайды. Қаракет былай тұрсын. Ей, дұға деген күрес. Барлық әділетсіздікпен, мейір бюрократиямен, мейір жаңағы ұлтсыздықпен күрес. Ол деген оны соттатып, сотта маңқасын ағыстып, жылатып, екінші біреу сөйтіп істемейтіндей қылайық деймін ғой әлгіге. Мұхтар Шаханов пен Дос Көшімдерді Қытайдың сатқыны деп айтқаныңыз рас па? Мен саясатқа кірмеймін деді. О, міне керемет. Советский керемет сөзді. Өтірікті айтқанда шындай етіп жеткізеді дейді. Досыңыз Абзал Құспан. Бұған не дейсіз? Мен жеңдім. Біз жеңдік. Қазақ жеңді. Неге Мұхтар Шаханов ағамыз сізге деген наразылық хатын жолдады? Оңбаған Серікжан, халқымның атынан мен сені соттаймын. Сіздің сотталғаныңызды, демек 7 жылға кеткеніңізді немесе одан жоғары жылға Мұхтар ағамыз қалап отыр, егер ол қаламаса, соттағы ең соңғы куәгерлікке ол қалай барады? Көзіме жас келеді. Қазір де жас келіп отыр. Жас келіп отыр. Неге? Жылайын деп отырсыз қазір. Бір екі сөз айтсам қазір мүлдем жылайын деп отырсыз. Мен екі түрлі жағдайда жыладым. Дұға жасаңызшы деймін. Халима қызығын. Дұға да болдыңыз. Ең қызық еді, үйренген ауыз ба, Құдай салды ма, жаңағы кәлима айттық қой, өлімге дайындар. Марқұм шешем. Ол кісі тақуа мұсылман болды. Қатты тақуа мұсылман болды. Армысыздар, құрметті көрермендер. Атажұрт ұйымының көшбасшысы Қытайдағы қандастар десе жүрегін жұлып беруге дайын азаматтардың бірі Серікжан Біләшұлы. Армысыз. Ассаламу алейкум. Шыны керек, мен сізді көргеніме қатты қуанып отырмын. Мен де. Бұл Серікжан Біләшұлының өзі ме, әлде двойнигіңіз ба? Қазірше двойник жоқ. Өзіңіз ғой? Иә. Денсаулығыңыз қалай аға? Шүкір алхамдулилля. Шапқылап жүріп жатсыздар ма? Карантинде ауылда жаттық, жерігіп. Енді ашығын айту керек, көпшілігі маған сұхбат беруден қашады. Өйткені бағанағы олар енді өздерінің ағына байланысты сұрақ қойғызады ғой. Мен оны қаламаймын да. Жалпы сіз сұхбатқа мен сізді шақырған кезде не себептен келістіңіз, бірінші сұрақ? Біріншісі, сенің сұхбатың осы YouTube каналың және әлеуметтік желідегі сен туралы талқы қоғамда өте бір оң ықпал тудырып отыр. Екіншісі, рейтингілерің жоғары. Сосын сендер осы қазақ тілді аудиторияда қазір бір жақсы толқын бастап келе жатсыңдар. Жастардың әсіресе қоғамдық, әлеуметтік, тіпті мемлекеттік мәселелердегі түйткілді тақырыптарды көтеріп, өте бір қазақ тілді аудиторияның беделін де көтеріп келе жатсыңдар. Халықтың қазақ тілді аудиторияға деген сенімін де арттырып жатсыңдар. Сондықтан берейін дедім. Үлкен рахмет сізге. Сұрағым мынандай сізге. Қытайда қазақтарды қорғап, жанашыр болып бірқатар іс атқарып жүрсіз. Сіз бір сөзіңізде қазақ зиялыларының арасында қолдау сұрап қақпаған есігім қалмады. Бірақ бірде-бірі жауап бермеді деп айтыпсыз. Жалпы кімдерден қолдау күтіп едіңіз? Енді бұл енді өте күрделі сұрақ. Негізінде Қытайдағы қазақтардың басындағы бұл жаппай тұтқындау анығында нақтылы фактілер бойынша айтқанда 2014 жылы басталды. 2014 жылы ең алғаш өздері оқытып, өздері ислам институты мен ислам колледждерінде, немесе Қытай компартиясы өздері рұқсат берген Шыңжаң ислам институтының
облыстардағы филиалдарында оқытқан, өздері үкіметтік штат беріп, үкіметтік қызметкер, госслужбаның қызметкері деп мәртебе беріп, айлық беріп, пенсиясын тағайындаған молдаларды жаппай тұтқындау 2014-тен басталды. Сол кезден бастап біз осы мәселе туралы анығы керек, өзіміздің қолымыз жететін біраз кісіге бардық, енді оның бетін аймандай қылып, бәленшеге барып едім, түгінше қашты деп не істеді. Нақты есімдерін айта аласыз ба? Енді өткен сөйтті ғой, олар ренжімесін. Оныншы, тура біздің осы тақырыпты білетін адам, кім осы Қытайда қазақ тақырыбын көтерді? Кім осы Қытайда қазақ тақырыбы туралы бір пост жазды, жарым пост жазды, екі пост жазды, халық өз ақ біліп отыр. Ал кімдер үнсіз қалды осы уақытқа дейін? Кімдер дұға қылайық болып, дұға қылайық, дұғадан күшті қару жоқ деп тымпиып жатыр? Халық біледі. Ал оны мен айтпайын. Неге айтпайын? Біріншісі, мен 7 жылға сотталған адаммын. Мені өстіп Қытайда қазақ тақырыбын және Қытайдың Қазақстандағы экспансиясын, екі тақырып, екеу бір тақырып, былай қарасаң екі тақырып. Бір қолдың екі саусағы сияқты дүние. Бәрібір сол Қытайдан қазаққа төніп тұрған пәле, апат, геноцид. Қазақстандағы жеріңді күнде сатып аламын дейді. Қазақ ұлтшылдарының мазасы кеткелі қанша жыл. Сол Қытайдың экспансиясы. Бізге келіп ағылшын келіп қазақтың жерін сатып аламын деп, француз келіп сатып аламын деп қазақтарды шошытып үрейлендіріп отырған жоқ. Бізге сол барлық бәле, барлық осы сойқан сол Қытайдан басталды. Біреу сатамын деп есі шығып жүр, біреу сатқызбаймын деп есі шығып жүр. Халықта үрей жоқ, жуырда тағы сатылып кетті Алатауына дейін. Ал Қытайдағы қазақты ол сөздердің 77 ата-бабасынан бері, ано керісен көк түрік заманнан, үйсін заманнан, ғұн заманнан, тіпті кешегі үйсін патшалығы кезінен, былай қарасаң кешегі Оспан Батыр ең соңғы оғын атқан Әкбар мен Сейіт Батырлар алғаш қоғын атып Шығыс Түркістан Республикасын құрған. Оспан Батыр ресми түрде тәуелсіздігін жариялаған Американың Үрімшідегі консулы болған Макернан, Доглас Макернанның өзі ресми түрде жариялап тастаған осындай бір жер ол. Ол біздің ата-бабамыздың жері. Демек, ал енді осы тақырыпты көтерген мен сотталдым. Мен қазір сенімен құқым бір емес. Менің бүкіл архивімді қара Қазақстаннан. Неге бар? Кез келген нотариске барып, мен көлігімді өзім жүргізгеннен қорықтым да, бір жігіттер айдайық деді көлігімді. Жазайын десін. Соған ана қамсыздандыру бар ғой, сақтандыру. Иншуранс. Страховка. Сөйтсем, нотаристің компьютеріне базасында мені террорист деп жазып қойған. Енді қара. Менің банк есепшоттарым құлыпталған. Менің Астанада екі жерім бар, анау атам заманда алып қойған. Ертеде мен бизнеспен, тірлікпен айналыстым. Құлықталған. Ол менің ғана жерім емес, ол менің бала шағамның, ол менің әулетімнің, інілерімнің, әпкелерімнің байлығы ғой. Ортақ семьялық, ортақ байлық біз. Біз ауқат дәулет болдық, әкем де ауқат болды, әке шешем. Шешем қайтыс болды 2010. Ал осындай мен бір рет сотталып осы қазақ тақырыбын көтергенім үшін мені 7 жылға соттады қазір. Сырттай. Сот жоқ, соттағанда мен келісіммен шықтым. Себебі ол үлкен әңгіме болды. Оны бүкіл дүние жүзі біліп отырып, мен осы Қытай экспансиясын көтердім. Мен алдыда 174-ші бап бойынша бірінші джихадқа шақырды деген қылмыс артты. Міне қазіргі осы біздің нағыз ата жұрт еріктілігіндегі міне біздің жігіттер Тілек Ниязбек, Ғалым Рақжан, Дәулетжан Шаймұран, Әбілқайыр Төлеухан барлықтары куә. Мені джихад бабымен соттаған кезде бұл жігіттерге Алла разы болсын, ол ұлттық арна монтаждап менің сөзімді, соңғы сөзімді қиып тастап, мені тұтқындаған күні және сот жүрмеген күні Қазақстан Республикасының соты заң бойынша мені қылмысты деп танымай тұрып, олар мені джихадист деп ұлттық арнада жариялады. Ал менің ол сөзімде толық текст былай. Қытайдағы қазақтарды соттап жатыр, атып жатыр, өлтіріп жатыр, органдарын, бауыр бүйректерін сойып тірідей сатып жатыр. Қазақстанға көшіп келген 500,000 қазақ Қытайдағы бірге туған аға бауырының, бір отбасы, әйел күйеуінің, күйеу әйелінің өлтірсін білмей жатыр. Хатқа бара ошар ала алмай жатыр. Елбасымыз көш-көш атамекен кел дегенде келіп алған қазақ, енді ол жақтағы туыс туғаннан тірі айырылып, бір отбасы екі айырылды. Не бір сұмдықтар болып жатыр.
Енді осыны көтергеніміз айып ба? Ендіше біз Қытайға қарсы джихад жариялаймыз. Бұл деген джихад. Бұл ақпараттық идеологиялық джихад деймін ғой. Ұлттық арналарда ақпараттық идеологиялық джихад деген сөзді қиып тастайды. Қытайға қарсы джихад шақырды дейді ғой. Сөйтіп мені бір ислам фундаменталисті ма, террорист ма, радикал қып көрсетеді. Ол жерде мен тағы бір сөзім бар. Сіз неге сотқа бермедіңіз енді? Кімді берем? Енді ұлттық арнаны алып бермейсіз сонда. Қазақстанда біреу жеңіп па? Жоқ енді мысалға енді ол сіз енді өткен іске бағанағы баға береді, барлығы баға береді ғой, бірақ дер кезінде оның бір жағынан не шығару, енді сіз енді қазір ұлттық арнаның атына енді күйе жағып отқандай болып отырсыз деп отырмын да менше. Мен енді бұның барлығын халыққа тек тілімен түсіндіріп отырмын. Сот бұл жерде әділетті болып ұлттық арнаны маған жеңіп береді дегенге мен сенбеймін өз басым. Енді қара, менің ол текстің соңында айтам, бұл деген джихад, бұл ақпараттық идеологиялық джихад деймін. Тағы бір сөзімді қиған. Джихад деген АК-47-ні алып ап, Сирияға барып қан төгу емес, А4 қағазды алып, ақ қағазға қара сиямен қайтусың өлді, қайтусың сотталды нақақ жазып әлемге ақпарат жеткізу деймін. Бұл сөзімді қиған. Және мен айтам, Қазақстанның құзырлы мекемелеріне деймін. Ұлттық қауіпсіздік комитетіне, сыртқы істер министрлігіне, Нұр Отан партиясына, парламентке, президентке, елбасына жазыңдар. Әркім өз үйінен, өз ауылында, қазпоштадан басыңдағы сұмдықты жаз, факты қамдаңдар. Сосын айтам, Біріккен ұлттарының Алматы Астанадағы бөлімшесіне, сосын барып айтам, Еуропа елдерінің, Американың Қазақстандағы елшіліктеріне және халықаралық адамдық құқық ұйымдарына деп жазам. Сөйтеміз де біз осыдан 3 жыл бұрын бүкіл жаңаға өзім айтқан құзырлы мекемелердің электрондық поштасын және реал өмірдегі пошталарын жарияладым. Енді осы сөзімді жаңағы джихад дегеніміз АК-47 алып Сирияға барып қан төгу емес, А4 қағазға болған фактіні жазып құзырлы мекемелерге жеткіз деген сөзіме деген қиып мені джихадист қып шығар. Сөйтіп менің үстімнен ең қызығы бүкіл осы Қытай экспансиясы тақырыбына қызығатын елдің бәрі біледі. Сөйтіп мені 174-ші баптың жаңа бірінші тарауы бойынша джихадист деп қылмыстық іс қозғап, араға бір ай өткенде біздің жігіттер түпнұсқа видеоны тапты. Себеп сол күнгі жиналысқа мен және Тілек Ниязбек екеуміз ғана бардық. Қалған жігіттер барған жоқ. Сөйтіп түпнұсқа видеоны алды да біздің жігіттер жариялап жіберген кезде менің үстімнен қозғалған джихадист деген қылмыстық бап автоматты өзгерді. Енді араздық тудыру бабыменен қылмыстық іс қозғалды. Өте керемет, мен сізді түсіндім. Бұған келеміз қазір, сізге мынандай сұрақ. Кезінде бастарын аман алып қалу үшін отанын сатқандар деп бүгінде түсінетіндер көп. Бұл не қараңыз? Оларға сіз не деп жауап бересіз? Бұл енді надандық, таптаза білімсіздік. Мен бірде бір көпшіліктің енді көкейінде жүрген бір әлеуметтік желіде жазба қалдырады, үйтеді бүйтеді, сол сұрақты мен просто қойып отырмын өзіңізге. Иә, ерік өзіңізге қалай жауап берсеңіз де. Мен енді тарих білетін, қазақтың өткен кеткен тарихын білетін адамдардың аузынан бұны естіген жоқпын. Бұны көбінекей тарихтан сауатсыз, бейқабар және советтік идеологияның уына әбден уланған адамдар ғана өстіп айтады. Біріншісі, Қытайдағы қазақтар жасаған жерді айтайық. Ол Іле Қазақ автономиялы облысы, бірінші жер. Ол Іле Қазақ автономиялы облысы құрылған кезде Шыңжаң ұйғыр автономиялы өлкесі құрылған жоқ болатын. Қытай компартиясы Шығыс Түркістан Республикасын жөргегінде тұншықтырып, Шығыстан Түркістан Республикасын менің көкемдер жариялады. Менің көкем Шығыс Түркістан Республикасының әскері болды. Бірақ Сталин ең соңында Шығыс Түркістан Республикасын Қытай Коммунистік партиясына сатып берді, қос қолдап сатып берді. Себебі Сталинді бөгеген, Сталинді Шығыс Түркістан Республикасының сол жерде өмір сүруінен қорқытқан нәрсе Ялта келісімі болды. Ялта келісімінде Рузвельт, Черчилль, Сталин үшеуі Ялтада отырып, екінші дүниежүзілік соғыстың аяқтайтын кезі ымыраға келеді. Сол кезде Рузвельт пен Черчилль Сталиннің күшін артық бағалап, және Сталиннің ары қарай тұтас Еуропаны, әсіресе Францияны, Англияны жаулауынан қорқып, ал Рузвельт болатын болса, Сталиннің ары қарай тағы да өлермендікпен, ары қарай америкалық мүдделерге зиян салуынан қорқып,
келісті, көп талаптарына көнді және арғарай болды. Мына жер сенікі, мына жер менікі, арғарай біз жаңа территория алмаймыз деген ымыраға келіп, әр екі тарап дегенде Рузвельт пен Черчилль бір тарап, Сталин бір тарап ымыраға келіп қайтты да, Сталин Шығыс Түркістан Республикасын Қытайға қайтарып беретін, яғни Совет одағы тыңнан территория көбейтпейтін болды. Ал Шығыс Түркістан сөйтіп Қытай компартиясына қарап қалды. Енді қара. Ол жердегі қазақ кім? Ол жерде қазақ 77 ата бабасынан тіпті оның арысынан сол жерде жасап келе жатқан қазақ қашқан емес. Біріншісі іле. Жаңағы өзің ру сұрастық қой кездескеннен кейін. Ол іле, іле аймағы, 9 ауданы бар. 9 аудан ол деген жер жаннаты Жетісудың ең шұрайлы бір пұшпағы. Біз мына Алматы төңірегі Нарынқол кегенді жер жаннаты Жетісу деп бүкіл Қазақстанның қазағы мына батыстан менің құдаларым келеді, Ақтөбеде менің, Ақтауда құдаларым бар келеді. Ой, ой, жер жаннаты Жетісу деп Алматыны келеді, мен қыдыртам. Мен айтам, нағыз Жетісу анда деймін. Нағыз Жетісу Қытайда қалды. Іле сол осы жер жаннаты Жетісудың ең шұрайлы бөлігі. Ол жерде жасайтын наймандар. Жаңағы төрт Төлегетай дейміз, Төлегетай бабамыз Қызылордада жатыр басы. Төрт Төлегетайдан тарайтын, Матайдан тараған Қызай деген ел бар. Бір Қызай бір өзі 1 миллион. Мен өзім Қызай емеспін. Бірақ Қызайларды қатты жақсы көрім. Себебі өскен ел. Содан мен жаңағы інілеріме, ағаларыма айтып жүр бойдақ кезде құрттаймын өзім. Қызайдан қыз алдаршы, өсейік Қызайдан қыз. Менің Бәленбай жеңгем Қызай. Шынында өскіш. Тұқымдар өскіш, сондай бір жаңа құт береке. Сол 1 миллион Қызай іле Қазақ автономиялы облысының іле аймағын ұстап отыр. Олардың өз жерде жасағаны бәлен ғасыр болды. Оның арғысы кешегі Қытайда 2,5 мың жыл бұрын құрылған Хан династиясы кезінде Хан династиясына жылқы беріп, Хан династиясы қорыққаннан қыз беруге мәжбүр болған Үйсін патшалығы. Екіншісі Тарбағатай. Ол да найман мен керей уақшыу қатар жасаған аймақ. Оның да 8-9 ауданы бар. Ары қарай Алтай. Онда да 7-8 аймақ бар. Ол тап таза керейлердің жері және аздаған наймандар бар. Ары қарай Моңғолиядағы Баян-Өгілге, Қобдаға кетеді. Енді жаңа қашты деген қазақты айтайық. Осы қазақ Қытайдағы 3 миллион қазақтың 90% ұстап отыр. Алтайдың керейі, аздаған уақ найманы, Тарбағатайдың керей найманы, уағы жаңағы іле бетінде қалың Қызай. Енді осы қазақтар Қытайда 3 миллион қазақтың 90% ұстап отыр. Тіпті одан артық. Енді қай қазақ қашты? Осы Советтік Қазақстан территориясында 16-шы жылы Албан көтерілісі деген көтеріліс болды. Менің қайын жұртым. Қарқара көтерілісі болды. Сол кезде оған қып-қызыл фашистік геноцид қырғын жасады. Мына Жаркенттің суаны қырылды. Ол суан қырылғанда шекараның ар жағында іле Чар Россия менен Чинг династиясының іле келісімі, Чар Россия менен Чинг династиясының Тарбағатай келісімі дейтін екі келісім бойынша ол сол шекара Чар Россия кезінде сызылып қалған шекара. Сөйтіп Жаркенттің, Алматы облысының Жаркенттің суаны ары қарай өзеннен бір аттады да өзінің аға бауырына барды. Азғантай суан тұр. Қорғаста, Сүйдінде, Құлжа қаласында. Алматы облысындағы Нарынқолда кегенде мына Алматы төңірегінде жасаған албандар сол албан қырғынынан қырылғанда ары қарай Нарынқолдан ашып жаңағы батырлар болды, аттары жаңағы Қытайға бар. Енді қара, мына президентіміздің туыстары. Президентіміз қай еді? Қасым-Жомарт ағам Жалайыр болды. Сол Жалайырлар бар Қытайда. Себебі Талдықорғанның Жалайыр қырғын болғанда барды. Азғанды, өте аз. Бар бірақ. Енді жаңағы Өскемен Семейдегі найман керейден бірақ. Керек десеңіз бәрі бар. Сонда қашып барған қазақ менің айтайын деген. Қытайдағы 3 миллион қазақтың 10%-ына жетпейді. Жақсы, керемет. Енді қараңызшы, мен сізге тура сұрақ қойын, тура жауап беріңіз. Елбасына күн туатын болса, сізде безіп кетпейсіз бе Қазақстанды? Жоқ. Себебі бұл қазақ аңсаған тәуелсіздік. Ал 31-33-тегі ашаршылық, 16 жылғы соғыс. Соғыста, сен жер жүзінде соғыста өзінің ата бабасының қонысынан аумаған қазақты көрдің ба? Аумаған халықты көрдің ба? Орыстардың басына күн туғанда Америкада, Канадада қалың орыс қайдан шықты? Немістің басына күн туғанда Латын Америкада қалың неміс қайдан шықты? Ендіше бұның бәрі нашарлықтың белгісі емес. Арқа жайлы болса, арқардың ауып несі бар дейді. Және ол жат ел жат жерге барған жоқ.
өзінің бірге туған аға бауырына барып пана алады, жан сақтады. Керемет, сақтады. Керемет. Келесі сұрақ мындай сізге. Енді уақыт тапшы болғаннан кейін кешірім сұраймын сізден. Қытайдың зорлық-зомбылығын көрген қандастардың проблемасын айтып, күллі әлемге жар салдыңыз, е? Соның арқасында Біріккен Ұлттар ұйымы Қытайға ескертулер жасады. Еуропарламентке дейін жеткіздіңіз. Бұл үлкен еңбек. Ал неге бүгінде көпшілік сізді жақтырмайды? Бұның үш түрлі себебі бар. Көпшілік дегенде Абай атам көпті не деп айтқанын білеміз ғой. Бір сіңірген еңбегіңіз орасан зор. Енді айтып отырмын, Еуропарламентке дейін жетіп, Біріккен Ұлттар ұйымына дейін құлақтарына жетіп бұл кісілер ескертулер берді. Бірақ рас шындығын айту керек, бүгінгі таңда Серікжан Біләшұлын бір әркім әртүрлі қаңқу пікірде. Енді өзіңіздің ішіңіз сезеді ғой не деп айтып жүргенде. Біріншісі, мені қаралайтын, жалалайтындар Қытайдың жалдамалы жазғыштары. Ол Қазақстанда Қытайдың жалдамалы жазғыштары бар деп мен зарлағалы бір 10 жылға таяған шығар. Демек жалдамалы болған кезде енді олар Қытай компартиясының үгіт насихатын жасайды. Аха. Олар Қазақстанда қазақ ұлтшылдығының оянуынан қорқады. Олар Қазақстанның жерінің Қытайға сатылмауынан қорқады. Сөйтеді де Қытай қазір Қазақстандағы бүкіл әлеуметтік желідегі блогерлерден тартып, керек десең үлкен медиаларға дейін Қытайдың Қазақстандағы жалдамалы жазғыштары сатып алып, олардың журналистерін сатып алып, не Қытайды судан тұнық сүттен ақып көрсететін, немесе Қытайға қарсыларды қаралап жалалап көрсететін бағытқа кеп қойған. Оған дәлел. Ол топтарда кімдер бар? Кәдімгі өзіміздің қазақтар бар. Мысалы, бір мысал келтірейін. Мен атын айтпаймын тағы да. Себеп қазірдің өзінің үстімнен екі қылмыстық іс қозғалып отыр. Тағы да 174-ші баппен үстімнен қылмыстық іс қозғалып отыр. Сондықтан мен бұл жерде айтпаймын. Көп көрім Қытайдағы қазақтың басына ауыр геноцид келіп, сол мәселеді көтеріп жазып жүрген бір аталмыш бір журналист болды. Бірақ күнде 180 градус бұрылды да. Қытайдың Қазақстандағы жұмсақ күштері деп аталатын бір топ адамдар қонаққа шақырды, джиптеріне мінгізді, барып сауналарында бүйтіп бұтын ашып тұрып, енді кекселеу адам енді, ұяттау саунасына түсіп, міне мына Серікжан айтушы еді, мына қытайшылдардың бәрі бақашайын деуші еді, өзіміздің әдемі жігіттер екен ғой деп тұрып видео түсірді. Сөйтті де 180 градус бұрылып, сол күннің ертесі Серікжан оңбаған, Серікжан арандатушы деп, міне осы уақытқа дейін 3 жыл болды мақала жазып келе жатыр. Демек сауна арқылы кез келген ер азаматтардың ойын өзгертуге болады? Кез келген әйелдердің де. Яғни ақша, жақсы жағдай, мүмкіндік анау мынау. Өте керемет. Сайрагүл Сауытбайды әлемдік ақпаратқа көтергенде өзіңіздің еңбегіңіз. Бірақ неге бүгінде тұншығып қалдыңыз? Әлде сізді тұншықтырды ма? Жоқ, тұншыққан жоқпын. Мен әлеуметтік желіде Атажұрт Қазақ Human Rights-тың Facebook, Twitter, Instagram, YouTube каналында мен күніне ең көп дегенде 10 лекция, аз дегенде 2 лекциядан күн сайын жүргізіп отырмын. Әлемдік халықаралық ақпараттарға шолу жасаймын, қазақстандық тақырыптарды көтеремін, тағы да осы Қытайдың экспансиясы. Қалай Еуропа Американың медиасын Қытай сатып алды? Қалай Трамптың сайлауына кедергі келтіріп жатыр? Қалай Америкадағы бүліктің артында Қытай компартиясы тұр? Қалай Аустралияда бүкіл медианы Қытай сатып алып, Қытайға қарсы Аустралия демократтарының үнін өшіріп жатыр? Қалай Жаңа Зеландияда депутат Қытайдың шпионы болып шықты? Қалай Қытай банктер кредит беріп, Канаданың премьер-министрі Қытайдан кредит алады, Лондонда екі банктан кредит алып, және 1 200 000 доллар әлі қарыз, енді сол Қытай қарсы бір ауыз мәуде алмай отыр. Осының бәрін айтып, Қытай экспансиясы бүкіл батыс қоғамын, бүкіл Америка Еуропаңды осылып жаулап тұрғанда, Қазақстан сен кімсің есіңді жидіп, күні бойы зарлаумен бармын. Менің үнім өшкен жоқ, келісінше қазақ тілді аудиторияда мен Қытай экспансиясына қарсы үлкен бір шайқасты бастадым деп ойлаймын. Керемет. Жұмақтың куәлігін қолына алып алған діндарларға жалпы өзіңіздің көзқарасыңыз қандай? Бұл халал өсек айтатын діндарлар жүйкеме тиеді. Ей, үлкен тақырыптар тұр. Ана жақта миллиондап қырылып жатыр. Оны айтпайды.
Анда өзінің бірге туған мұсылман енді ана ұлтын айтпайықшы. Түбі бір түркісін, қаны бір қазағын деп айтпайық, өлтіріп жатыр. Дәлелді үйіп төгіп жатырмыз. Қасымызға күйеуінен тірде айырылған әйелді жарлатып видеосын сап отырмыз. Қытай түрмесінде қанша ай болды? Дина Нұрдыбай деген қарындасымыз өте бай кәсіпкер, кәсіпкер қыз болған, зауыт ашқан. Дизайн саласында кәдімгідей әлемге атағын шығарған сол Қытайдың түрмесінде нақақ сотталып отырады. Сол қасым отырып тұрып түрмеде көрген қорлығын сөйлетіп видео жариялап отырмыз. Сонда біздің аталмыш діндарлар не дейді? Ана қарындасының жылап отырған видеосын көріп жүрегі тебіренбейді. Сол діндарларымыздың жәннаттың куәлігін алмаған олар өздері жәннат, басқаларды деген ей кәпір деп тұрып бүйтіп сөйлейді олар. Солар айтады, менің сөзімнен мініздеп атын айтпай қойын, ол Талдықорғандағы бір молда екен. Субхан Алла, Серікжан, ырыздықты мен беремін дейді, ырыздықты Алла беруші деп тұрып әлгі лекция сөйлейді, видеосы жүр. Мен сонда біреуге айттым, айлығыңды мен берейін дедім. Айлығыңды берейін деген сөзім бір молдаға, сен Қытайдағы тақырыпты көтеріші дедім. Сен жұмыстан қуса, мен сенің ішім жеміңді мен қамдайын дедім. Ал ол ырыздық беруші емес қой. Мысалы, мен біреуге жұмыс бердім, шофер бол деп. Мен оның ырыздық беруші, ырыздық беруші Алла, бірақ мен тек себепшімін ғой. Сонда молдаларын сол. Мен қанша мысалы, Бекзат Мақсұтхан Астанадағы мешіттерге барды. Лекцияларында айтты. Сол Астана мешітінде Бекзаттар барғанда сөйлескен сөздер тұр. Қытайдағы қазақтарға арнап дұға жасаңдаршы деп. Бәрі тойтарды. Біздің жігіттерді жібердік әр жерде. Санаулы молдаларға дұға жасағысы келмей ме сөзде? Олар Құдайдан емес, Қытайдан қорқып. Ең бір қызық тақырыпты айтайын. Мен діни білімім жоқ. Менің діни білімім жоқ. Басқа тақырыпты айтпай-ақ қояйыншы. Бізде Тілек Ниязбектің ата жұрт еріктерінің мүшесі әкесінің інісі қайтыс болды Қытайда. Жаназасыз көмілді. Молдаларға барды. Осы жақта бала шағасы. Ана кісі Қытайда өлді. Жаназасыз көмілдірді. Ғайып жаназа оқиықшы деді. Оқымай қойды. Қаншама Қытайда қазақтар ана жақта бірге туған аға бауыры, тіпті күйеу, әйелі мен жақта тұр. Мысалы, шелектегі бір әйелдің видеосы бізде тұр. Керек деген елге біз тауып береміз. Күйеуі 7 ай қамайды. Мында екі қызы менен әйел көшіп келген, күйеуі сол жақтағы бір қарызын алып келгенге ғана барған жерінен ұстайды, қамайды, ең соңында өлтіреді. Жаназасыз көмеді. Енді мына жақтан ғайып жаназа оқиық десек, рұқсат бермейді. Оқымайды. Енді қара. Бұл ғайып жаназа деген нәрсе, менен дін тақырын білмегесі, мен тек шет жағасын білейін. Түркияда оқиды. Масхабы десең, Түркия біз сияқты имам ағзам Әбу Ханифа масхабы. Бізбен бір масхаб. Сосын Түркияның имамдарымен сөйлестім. Ғайып жаназа оқуға рұқсат па? Мен сөйлестім, аудармашы арқылы. Рұқсат дейді. Әй, бұна Әбу Ханифа масхабында тиім дейді ғой десем, иә, имам ағзам Әбу Ханифа масхабында ұстаз Әбу Ханифа тиған дейді. Бірақ біз Ахлы Сүннәнің төрт жамағаты пәтуаны біріміздің пәтуамызды біріміз алуға рұқсат қой дейді. Ал осындай жағдайда жаназасыз көмілген қазақтардың, мұсылмандардың мына жақтағы туыстарының көңілі елегізіп бір нәрсені орындамаған сияқты, мойындарында бірдеңе қалған сияқты болады, біз оқимыз дейді. Бұның бір діни шариғи үкімі бар. Екіншісі, осы арқылы мұсылман бауырлардың ана жақта не болып жатқанын елге жеткіземіз дейді. Сөйтіп Ыстанбұлдағы Зейтінбұр мешітінде ата жұрт еріктілерінің Түркиядағы басты мүшесі Бәбсәлем Өктан деген Түркияның қазағы сол жерде бүкіл Түркияның Бәленбай мешітінде Бәленбай мәрте Қытайда жаназасыз көмілген қазақтарға арнап жаназа оқыды, бірақ біздегілер оқымайды. Керемет. Сізге мен сұрақ қояйын, бірақ енді жауап беру, жауап бермеу өзіңіздің парызыңыз. Сізде осы бетіңізден қайтпай тік мінезділігіңізбен ары қарай жалғастыра берсеңіз, келешекте сіздің де жаназаңыз оқылмай қалуы мүмкін емес пе? Мен одан қорықпаймын, себебі мен діни нанымды бала күнінен тәрбие көрген адаммын. Атам қолында өстім, атам баласы болып өстім. Демек, мен мақсатым мүддем жетпей қоймаймын дейсіз, иә? Жетпей қоймаймын. Және ол бір адамның жаназамен көмілуі және жаназасыз көмілуі ол адамның ешқандай күнәсі не, сауабы не, күнәсі болмайды. Ол артында тірі қалған мұсылмандардың мойнындағы шаруа болады. Керемет, өте керемет. Кешірім өтінемін сіздің бағана сұрағыңыз, сөзіңізді бөліп жатсам, енді уақыт тапшылау.
Мемлекет істей алмаған жұмысты өзім жасадым деп қалдыңыз бір сөзіңізде. Сонда сіз мемлекетке көңіліңіз толмай ма? Мен енді өз есімде бар, ондай сөз айтқан жоқпын. Бұл енді өзіңіздің аузыңыздан шыққан сөз. Жалпы сіз айттыңыз енді мына Қытайға байланысты дүниенің арасында, жалпы қандастарға байланысты бұндай дүниені мемлекет көтермей жатқан кезде осындай дүниеге бір жағадан бас, бір жерінен қолды өзім шығардым дедіңіз. Енді түпнұсқа басқаша шығар. Түпнұсқа жалпы енді иә. Түпнұсқа басқаша шығар, бірақ мен осы уақытқа дейін тіпті ең соңғы сөзіме дейін жаңа арызданатын қазақтарға айттым. Осы Қытайда қорлық көрген қазақтар туралы фактілер біріншісі елбасына, президентке, ұлттық қауіпсіздік комитетіне, сыртқы істерге, Нұр Отанға, тағы басқа құзырлы мекемелерге жібер, сосын халықараға жібер деп мемлекетпен халықараны параллель қойып отырмын. Мемлекетке көңілім толмаған жерім жоқ. Себебі Қазақстан біздің Қытай экспансиясына қарсы шайқаста біздің табан тірер тиянағымыз. Егер Қазақстан дейтін табан тірер тиянағымыз болмағанда, артымызда тұтас Қазақстан қалып тұрмағанда, біз Қытайға қарсы осындай бүкіл әлемді дүрілдеткен, бүкіл Біріккен Ұлттар ұйымын орнынан тік тұрғызған, бүкіл Еуропарламентті Қытайға қарсы қойған, бүкіл анау Американың президенттерінен тартып, тіпті Майк Помпеоның өзі өз аяғымен келіп Қазақстанда қазақтарменен, Қытайда туысы қамалған қазақтармен кезігуге жаңағы мұқтаж болатындай, сондай бір кездесу болатындай, осындай деңгейде біз көтер алмайтын едік. Яғни біздің табан тірер тиянағымыз да тұғырымыз да осы Қазақстан. Ал енді Қазақстан мемлекеті негізінде өзінің мүмкіндіктерін әлі де толық пайдаланған жоқ Қытайға қарсы. Мысалға, Қазақстанда Ақтөбе, Ақтау, Қызылорда, Орал, тұтас Қытайдың CNPC, Синопек, екі мұнай компаниясы бар. Өзірде заңсыз деп айтпаймын, заңды Қытайлардың өзі қанша екендігін біздің сыртқы істер министрлігінен сұрасаңыздар айтып береді, қанша Қытай келіп жатыр. Алматы әуежайынан да анықтауға болады. Ақтөбе әуежайынан да анықтауға болады. Қазақстанда жұмыс істеп жүрген заңды заңсыз Қытайда қисап жоқ. Екіншісі, жол салып жатыр шығысқа, Алматыдан шығыс Өскеменге дейін Қытайлар. Шымкенттегі зауыттар, Павлодардағы зауыттарда, мұнай айыру зауыттарында, МПЗ-ларда Қытайлар. Ал сонда біздің Қазақстан соларды қатаң визалық тәртіпке, яғни қағазда жазылған заң жүзінде тәртіпке келтірсе, Қытай бір ақ күнде бізбен ымыраға келуге мәжбүр болатын еді. Бірақ біз оны істемедік. Бұл бір. Екіншісі, Қытайдың бүкіл халқы бізден, Қазақстаннан Қытайға баратын түркменнің газіне және оның 30% Қазақстанның газ. Екі газ құбырымыз бар. Қазір білмеймін қанша құбыр. Бұрын 2-3 құбыр болған, мұнай құбыры бар. Ол мұнай құбырда түйе балық құсап жүзіп кететіндей құбырлар. Күні-түні біздің жер астымызда қанымызды, мұнайымызды сорып жатыр. Ал егер біз соны бір секундқа Қытайға тоқтата тұрайықшы. Жаңа менің азғандай, құрттай 3 миллион қазағыма немене қыспақ қалып жатсың? Кез келген себеппен біз оны істеген жоқпыз. Мысалы, финанстық экономикалық тәсілдер Трамп қолданды ма? Қолданды. Америка. Ең қарапайымы Пакистан қолданды. Пакистандағы мұсылмандарды, Пакистанда христианның қыздарын Қытайлар апарып, үйленіп алып, Қытайға апарып, орган сатып жіберді, шулады. Мұсылмандармен үйленді, өтірік мұсылман болып кетті. Пакистан көтерді. Қытай тәубесіне келді. Өткенде ғана Нигерия. Тәубесіне келдіретін дүниені, иә? Ең қарапайым, ең кедей ел Нигерия. Гуанчжоудағы қара нәсілділерді ұрып соғып Қытайлар коронавирустың кезінде үйінен қуып бүкіл қайда кетсең онда кет дегенде нигериялықтар бәленбай Қытайды қуамыз әкет деді. Бұл жерде жұмыс істеп жатқан Қытай. Амал жоқ ымыраға келді. Удың бетін у қайдырады деп отырсыз ғой. Иә. Керемет. Сіздің аузыңыздан шыққан бір сөзді оқып берейін мен, тек асықпай, сіз ызаланбай жауап беруге дайын болыңыз. Жақсы ма? Көнбістікті сабыр болайық деп адасып жүрген, немесе дұға жасайық деп өзін өзі алдап жүрген, аққа жақ бола алмайтын, шындықты кеуде керіп айта алмайтын әрбір қазаққа айтатыным. Бүгін сен мәу деуге жарамасаң, онда дайындал. Соның жазасын ұрпағыңнан осы дүниеде, ертең ол дүниеде тартасың деп айттыңыз. Сонда сіз әрбір жұма сайын Аллаға құлшылық жасап, дұға етіп жүрген азаматтар шындықты айта алмасаңдар, оның бәрі бекер дегеніңіз бе? Иә. Сонда болып тұр ма? Енді бұл жерде дінді жекешелендіріп алған кісілерге айтамын да, мейлі ол бізде қазір 1001 масхаб бар ғой дінде, иә? Абу Ханифаға тоқтала. Иә, жарайды оны. Жаңа қай масхаб екен, менің де миым жетпейді кім қай жолда екен. Бірақ жалпы мұсылман біз айтты. Жалпы мұсылман. Иә.
Мысалы жумада мешке барып, сенбиде 100 грамм тартып көрсе де айтам мусулман, алхамдулла. Халал өсөк айтып, бирин-бири жаңа мүзгөк деп, сүзбөк деп жатса да мусулман. Сиз баны көнбүздүктү сабыр болайык деп адасып жүргөн дедиңиз го, немесе дуга жасайык деп өзүн өзү алдап жүргөн дедиңиз. Ошо жагын токтолор, ошо. Бир жерде менин көргөн тәрбиемде, менин бала күнүмдөн атамдан көргөн тәрбиемде. Биз энди күндү кеше буржуаз Кытайга да, коммунист Кытайларга да каршы туруп, кынадай кырылган каумдун урпагыбыз. Бизде мусулманда бул анык кадистер бар жана шарий hükümдөрүнөн жаңа дин окуган жигиттер кусап арабчасын так эткизип айтып, баленбай баленбай сахаба риваят этти дей алмайм да мен энди. Менин келишимим. Бирок эн жалпы түшүнүгүмдү айтайын, казакча жалпак тил менен. Адилетсиздик болуп жатканда, мына жерде бирөө-бирөөнү шырылдатып жатканда, адилетсиздик болуп жатканда, нахак болуп жатканда мусулман биринчиси каракети менен адилетсиздикке каршы туруу керек дейт. Бул анык. Шарий hüküm. Эгер каракетпен каршы турууга шамасы жетпесе дейт, жанына кауп болсо, онда тилимен каршы турсун дейт. Эй, өйтпөсөңчү мына Кудайдан корксаңчы деген сыяктуу. Оган да шамаң жетпесе дейт да. Кудайга жалбарын дейт. Ана окуйганы жүрөгүмөн жек көр дейт, мынанын зыгырдан ай деп жек көр дейт. Үнсүз калма дейт. Жек көр, Кудайга жалбар. Бирок артында так сөз бар. Бирок дейт, ал имандын эң алсызы дейт. Сонда биздин динибизде адилетсиздикке кол менен каракетпен каршы турууда айтат. Тий дейді, тос дейді. Екіншісі тілмен қарсы тұр дейді, үгіт насихат жүргіз дейді. Үшіншісі оған да шамаң жетпесе, жек көр дейді ананы, жек көр дейді. Немесе Құдайға жазып, бірақ ол иманның ең әлсізі. Ал біздегі қазіргілер не дейді? Бүкіл қарекет атаулын тоқтатқан. Тіпті оны тілмен де айтпайды. Ей, мына Қытайда бауырларымыз қорлық көріп жатыпты ғой деп біреуі айтпайды және жазбайды. Қарекет былай тұрсын. Және соны айтқан бізге қарсы тұрады, арандатып жатсың дейді. Енді оларға мен бардым, жарайды, арандатып жатсың, сен бүкіл халықты дүрліктіріп жатсың дейді, мен бар. Не істейік десем, дұға қылайық дейді. Ей, дұға қыла, жарайды, дұғаны қыла берейік. Мен дұғаның хикметінде, дұғаның шексіз құдіретінде менің қарсылығым жоқ. Бірақ сен соны жаңағы сөзді оқыдың ба? Шариғи үкім ғой, ол иманның ең әлсіз деген. Енді қазір бізде исламофобия шықты. 11-42 окуйгасынан бүкүл ислам алемин жау көрсөттү. Мунайын алуу үчүн батыс элдери, ислам элдерин тасталкан кылды. Казирде мине Ресей Сирияны оюн кайналдырып отур, Түркияга кауп төндүрүп отур. Түркия менен Ресей Сирия калк не болду? 3000-4000 жылдык тарыхы бар эски калаарлар күлгү кокуска айналды. Жер менен жексен болду. Сөйтүп бүкүл адам исламофобиядан корккан соңчалык энди казир мусулмандар алеминде шукуризм кат детек алды. Біз онда буддистен не айырмамыз қалды? Буддистер мәлім бір категорияға жеткенде Амитаба деп тауға шығып кетеді. Таудың бүкіл тәркі ана кезінде кеше Құдай қосқан қосағын тастайды. Мен мына дүниеден тәркі қылдым деп қатынын айтады. Сен қайда барсаң онда бар. Мен мына дүниелік нәпсіден үңгірдің астына кіріп кетеді. Амитабасын айтып жаңа жарым жартылай киімін киіп алып ана баласы шырылдап келеді әке ойбай не болды жоқ мен ақымақ болып қатын алып сені туғызыппын мен енді жәннатқа кетемін деп кетеді біздің онда буддистерден не айырмамыз қалды тәркі дүние болып тәркі дүниелік исламда тыйым салынған ғой бізге исламда не дейді екі дүниені екі қолыңды ұста дейді бір қолыңа бұл дүниені ұста дейді еңбек істе сауда қыл жер ек мал бақ кәсіп істе ұлтыңды отаныңды жеріңді қорға қатын ал бала туғыз дейді тоқалалды қосып қояйық екінші қолыңа о дүниені ұста дейді о дүниені де бұл дүниені тәркі қылма дейді бұл дүниені де о дүниені тәркі қылма дейді ал біздегілер тәркі дүние болып болашақта болатын жәннатын аңсап сол египетке барып 7 жыл оқып менің тағы бір сөзім бар ашамайын жуудың 7 түрлі тәсілін үйреніп келеді ол реал өмірде болды қазақтың қызын алматы әуежайынан қуып жіберді дубайға дубай қытайға қайтарамын деп тұр күйеуі қазақстан азаматы әйелі қазақстан республикасының ықтиярғаты сонда алматы әуежайы қытайдың қазағын баласы қазақстан азаматы күйеуі қазақстан өзі қазақстанда тұратын ықтиярғаты алған әйелді неге қуды оның ықтиярғаты шетелде тұратын күннен 183 күннен 5 күн асыпты 188 күн болып кетті қазақстан республикасының көші-қон заңында 183 күннен артық шетелде тұрып қалған қазақстан республикасының ықтиярғатын алушы шетелдік азаматтар ескерту беріледі немесе айыппұл төленеді деген олар біздің алматы әуежайы алады да дубайға кері қайтарып береді египетте оқитын соны айғайлап жүр бүкіл түркияны бүкіл еуропа қазақтарын аттанысқа келтіріп түркия айтты
biz sağan viza jasaymız dedi. Jeksenbi. Sırtkı ister ministerlik yok. Sonda Dubai ayt. Erten tüstöngen sağa 4-kö deyin elektrondu vizan bolmasa Türkiye'ye da jibermeyimiz. Tura Kıtay'a sabı jöremiz urup çıkıdı. Al ol ayel Kıtay'a basa bitti. Ol 10 yılga sottaladı. Sebebi Egipet'te 300 Uyghur'da, 50 uşaqtı, Kazak'tı, 50 uşaqtı, Dungan'dı, 10 uşaqtı salar degen Türk'ü bağırlarımız var. Bәрін Қытай Египеттің полициясымен бірігіп отырып, Қытайға алып кетіп, бәрін соттады. Оның ішінде мен Американың Азат Азия радио блогының Қытай тіліне, ағылшын тіліне шығарған Бағдат Акынұлы деген жігіт бар. Египетте тіл оқып, араб тілін оқып жүрген жерінен қазір Қытайға 7 жылға соттап жіберді. Ал енді сонда жаңағы Египеттен оқығыштар қойлар. Арыздан дедік. Алматы әуежайын қыстылған шығарайық ана қайтарған. Ана четтегі қандасына кез келген заңның өзін белшесінен басып, әсіл оны кіргізетті бір штраф салады, болды. Тіпті оны өлімге жіберді. Қытайға егер кетсе, ол әлі өлетін еді. Айтады, Аллаға тапсыр. Аллаға тапсыр. Дұға қылайық. Дұрыстасын. Ей, дұға деген күрес. Барлық әділетсіздікпен, мейір бюрократиямен, мейір жаңағы ұлтсыздықпен күрес, ол деген оны соттатып, сотта маңқасын ағыстып, жылатып, екінші біреу сөйтіп істемейтіндей қылайық деймін ғой әлгіге. 7 жыл оққан жігіт. Дұға қылайық дейді. Енді ызаланбайсың ба? Ызаланбайсың ба? Біздегі, Қытайда мына әйел аш отыр дедім мен. 4 баласы бар әйелді телефонын бердім. Мына елді сен қалып жамағат жинап мына елге көмектессең сенің ауылыңда екен дедім. Күйеу Қытай қамап тастаған 3 жыл. 3 жыл әйел күйеуін жаңа 4 баласы әке шешесін көрмеген. Мен досым сен көтерсіп көмектес мына ауылыңда бүкіл әкімі бар, басқан бар көмектес. Бізге бұны айтуға болмайды. Неге? Біз дұға қыламыз дейді. Міне, сен дұғаң оған ас бола ма? Дұғаң оның дастарқандағы нан бола ма? Дұғаң қыста оған көмір бола ма? Сен қарекетпен істейміз. Біз енді дұға қылайық басқа. Міне. Керемет. Өзіңіз жұма намазға бармаймын деп жария еттіңіз. А, карантин кезінде. Неге? Мен жұма намазға бармаймын деп жариялағаннан 2 апта ма әлде 3 апта ма? Кейін Қазақстан Республикасы мұсылмандар қауымдастығы жұма намазын тоқтату туралы үкім шығарды. Ал мен неге жұма намазға бармаймын деп жарияладым? Себебі сол кезде дүние жүзі мұсылман ғұламалары қауымдастығының бастығы қазығын құтып қалдына. Қазақтан басқа халықтың аты есіме тұрмайды. Әл бірденке дегенін деді. Ошын дүние жүзі мұсылмандар ғұламалар қауымдастығының чейқы, профессор тағы бірденке сала ғұлаш аты бар бір әулие кісі екен. Сол кісі айтыпты, егер ауру індет қауіпті болса, және ол үздіксіз таратылса, мемлекет балабақшаларды, мектеп, университеттерді тыйса, мемлекет адамдардың жаңағы осы өзара қоғамдық қарым қатынасын ауру тарайды деп қауіптенсе, онда мешіттерді жабуға болады деп пәтуа беріпті. Және дәл сол кезде Ватикан шіркеудегі жиналыстарға тыйым салды. Ватикан, христиандар. Америкада шіркеулерге бармау туралы тақырып көтерілді. Мұсылмандар әлемінде жаңағындай фәтуа берілді. Мен қарадым. Шариғатта да біріншісі қарекет, екіншісі тіл. Мен өз басым жұма намазға бармаймын, бірақ сендер егер мен барма деп үгіт айтсам, мен тағы террорист болып кетемін де, бір жаман жері. Және шариғат бойынша менің елді барма деп діни фәтуа беруге менің дін бойынша құқым жоқ, себебі діни білімім жоқ, лауазымым жоқ. Енді тұтқында отырған кезде мені молда жасайық деді. Қазақстанның құзырлы мекемелері, мен үйқамақта отырдым ғой. Олар сені секем молда жасайық дейді. Мен оны соттағы бір лексиямда жариялап жүрдім ғой. Мені молда жасаймыз дейді. Мен дін оқымасам десем, ой, біз сізді молда қыламыз дейді. Қолдан. Қолдан. Қалай жасамақшы? Осы мен сотта оны жарияладым ғой. Қалай жасамақшы болды? Астанада қай кездегі сот? 2019-дың июнь айындағы сотта жарияладым. Астанада болған бір сот. Білмеймін енді өздері келді, сен молда бол деді. Сосын мен айттым, мен бас мүфти жасаңдар дедім. Басқасы болмайды деді. Бас мүфти жасаса болатын ба едіңіз? Қалай боламын, ол ұят қой. 18 миллион халық. Діни білімім жоқ. Намазды 2 сүре ғана білемін. Арапша да білмейм. Жаңағы арапша білмек түгіл арабтың аттарының атын дұрыс айта алмаймын. Мен қалай мүфти? Өте керемет. Мұхтар Шаханов пен дос көшімдерді Қытайдың сатқыны деп айтқаныңыз рас па? Ешқашан айтқан емес. Айтқан жоқсыз. Айтқан жоқ. Егер мен өстіп айтсам, соны айтқан сөзімді, видеомды, аудиомды алып келіп көрсетсін. Жоқ, түсінікті, просто иә, жоқ, маған жоқ, маңызды. Димашты Қытайдың проектісі қазақтарды жаулап алу үшін жасап жатыр деп айтқаныңыз рас па? Димаш Қытайдың жұмсақ күші болып кетпесін деп Дат газетінде мақала жариялады. Айтқаныңыз рас.
Bırak Kıtay'dan proyektisi degen jok. Kıtay'dan jumsak küşü bol ketpesin dedim. Jäne bir Dimash turalı äli de aytam. Dimash turalı köp närse jazsam, dat jariyaladı ostan 3 yıl burun, 4 yıl burun. Men ol kezde Kıtay'dan jumsak küştörünün kalay bir memleketin ideologiyasını jaulaytını turalı aytıp kelip, Dimash'tı mısal geldim. Dimash'tı ayta kete iş o şöyle. Bu öner arkalı. Jıldız diplomatiyası degen diplomatiya var. Jaulap. Söйтип Қазақстанда Қытай халқына деген бір сүйіспеншілікті, жағымдылықты тудыруды көздейді. Сосын мен айттым Димаш туралы. Сен Еуропаға барғыш. Австралияға айт. Америка, Канадаға айт. Қазір айтып жүр ғой, сіздің тілегіңіз орындап отыр ғой. Жоқ, бәрібір. Бәрібір Қытайдың мүддесі үшін жүр. Бір мысал. Әлі мүддесі үшін Қытайдың. Қытайда қазақтар туралы Димашқа журналистер қойды ғой, не айтасың деді. Енді мен айтамын. Енді меміз баламдай ғой Димаш енді. Мен менің үшін алғанда мен баламдай, оның әкесімен мен қарайластым. Мен саясатқа кірмеймін деді. О, міне керемет. Советский керемет сөзді. Советтік одақ елдерінде жалпы саясатқа кірмей, дүние саясаты, дүние ауқымы туралы айтылмайды да, бұл саясатқа кірмеймін деген бір жақсы бір халықтың санасына сіңдірілген сөз. Халықты құлдандырудың бір сөзі. Ол да айтты мен саясатқа кірмеймін деді. А, дедік біз, а деп қалдық. Сөйсек өткенде Instagram'da жазды. Мен расизмге қарсымын дейді. Америкада анау Джорджи Флойд өлді, ақ нәсілді полицей бар, жақтағы разият полицей бар. Джорджи Флойд өліп, Америкада қалың ереуіл болып кетті ғой. Я артынан міне Австралия, Еуропаға дейін кетті. Сонда мен айтам да, Димаш расизмге қарсымын деп жазыпты. Бірақ Қытайда 3 миллион мұсылман, түбі бір түркі, 100 мыңдаған қазақ отыр. Бір қазақ келе алмай, бір қазақ бара алмай, өлсе топырақ сала алмай, тойына бара алмай отыр. Димаш үндемейді. Сол Димашты Қытайдың сахнасына шығарғанда Қытайдың қазағы болатын. Қытайдың қазағы Арай деген жігіт, сол Арайдың әкесімен мен кезінде дастарқандас болған адамын. Сол ертіп барып Қытайда мындай сингер деген жоба бар, жүрші деп алып барғанда сол Қытайдың қазағы болатын. Бірақ сол Димаш Қытайдың қазағының басына алып күн туғанда бір ауыз ләм мим деуге жараған жоқ. Ал жерде саясатқа араласпайды екен. Ол жігіт қоршалған, саясаттан тыйылған, изоляцияланған адам екен. Е, бәрі бүйтіп отырған жігіт екен. Саясат шу деп отыр екен. Жарайды. Неге Америкадағы Джорджи Флойдтың өліміне қарсы, мен расизмге қарсымын дейді. Сонда оның саясатқа қарсымын деген сөз. Мысалы, бүкіл қазір Қытайдың медиасын қара. Расизмге қарсы. Бүкіл Қытай ойбай, Америкада негрлерді қырып жатыр деп, бүкіл Қытай егіреп жатыр. Қытайдың кез келген бір медиасына кіріп, біреусімен интервью алып көр, жылайды, Америкада негрлерді күнде қырып жатыр екен ғой дейді. Қытай соны түсіндіріп тұр. Ал Димаш балам, оның балам сияқты. Димаш балам сол дүниеге Қытайдың көзімен қарап тұр. Ал Джорджи Флойд кім? Дұрыс, оның өлгенде мен де жаным ашиды. Бірақ ол 4 рет сотталған адам. Нарко бизнеспен сотталған адам, екі қабат әйелге қару кезеп тұрып ақшасын тартып алған адам, 4 рет түрмеге отырып шыққан адам. Керемет, керемет. Өтірікті айтқанда шындай етіп жеткізет дейді. Досыңыз Абзал Құспан. Бұған не дейсіз? Абзал Құспан. Ол жалақор. Қасыңызда дос болып бір нанды бөліп жеп жүрсіңіздер ғой. Абзал Құспан мен қалай мен оны дос деп айтудың өзі масқара. Егер дос деп айту керек болса, егер оны дос деп айту керек болса, онда қазақтағы дос деген сөзді сөздіктен алып тастау керек. Неге Абзалдың мысалы өткенде ғана ана Шорайыпқа жала жауып, сотта масқара болып жеңіліп. Өз адвокат емес па? Содан барып видеосы жарияланды ғой. Мен фактым болмаса да айтып кешірім сұрадым деп. Е? Абзалдың қисынсыз көп сөздерін дәлелмен келтірсем бір сағат айтамын да. Серік жаққа келген шетелдік тілшілерді мен бердім дейді. Ол аудиосы тарап жүр ғой. Сонда Абзал бүкіл шетелдік тілшілерді береді, өзі бір ауыз ағылшынша білмейді. Мен бердім дейді. Екіншісі, Сайрагүл Сауытбай мені іздеп келді дейді. Адам деген ұялу керек қой. Сайрагүл Сауытбайдың ең алғаш қайын інісі маған келеді жылап еңіреп. Мен марқұм шешемнің ұялы телефонымен видео түсіремін.
Сол видеоны 2 сағатта мына отырған жігіттер бүкіл әлеуметтік желіге салады. Ағылшын шаудар бүкіл Еуропаны көтеріп жүрі. Ертесі Сайрагүл Сауытбайдың күйеуін, екі баласын және жаңа қайнынысы Нұрболатты ертіп мен барып жаңағы анау мекемеге немет Абай Матазалкада анау бюрода баспасөз мәслихатын өткізіп бүкіл дүниеге жариялаймыз. Сол кезде Нұр Отанның кеңесшісі Сауыт Мұқибек бір күн бұрын маған қоңырау шалады. Абзал Құспан деген адвокат бар деймін. Мен ол кім деймін, білмей деген. Сол осы адвокат болсыншы тегін болам деп айтты. Ондай ойбай жеке куәлік бер. Міне мына тұрған жігіт Сайрагүл Сауытбайдың күйеуінен сол біз баспасөз мәслихатын өткізгеннен бірнеше сағат бұрын ғана бүкіл нотариске барып Абзалдың атына нотарис сенім қат жаздырады. Менің әйелімнің темасына сен ал деп. Ол сенім қат әлі біздің қолда. Абзалға тек электрондығын бер, оригинал біздің қолда тұр. Содан кейін барып Абзалдар бұл істі алды. Бірақ Абзалдың тағы үшінші бір жаласы бар. Сергісов Сайрагүл деген оқты итіріп шетелдің тілшілерін Сайрагүлге сұхбат алғыстамын деп шақырады. Сайрагүл сұхбат берсе сотталады ғой дейді. Кім айтты сотталады? Қазақстан Республикасы Сайрагүлді екі соттай алмайды. Себебі соттың үкімінде Сайрагүл Қытайдың қылмысын ашпасын деген бап жоқ. Сайрагүлге шекараны заңсыз бұзған үшін Қазақстан Республикасының шекаралық баптар бойынша 6 ай бас бостандығынан жаңа шектеді. Өзінің үйінде отырды. Оғынға дейін соттың үкімі шыққанға дейін түрмеде болды. Ол бабында Сайрагүл Қытайдың қылмысын ашпасын деген сөз жоқ. Бұл бір. Ал Сайрагүлге мен Англиядан BBC-ден Лилико деген әйелді алдырттым. Абзал сұхбат бергізбейді. Мен айттым, ей Сайрагүлдің ертең азаматтығы алып жүрге бергізбейді. Оны Абзалдан сұра. Енді қара. Қазақ үні дейтін газет бар. Қазақстан Республикасындағы нөмір бірінші оппозициялық партияның газеті. Анау кім еді? Перваш. Түсініп отырмын. Ол кісі оппозиция кім ғой, біз білмей жүрміз. Сол кісінің газеттері. Сонда мақала жарияланды. Сәуле Әбілдаханым. Сайрагүл Сауытбайдан саясаткер жасаудың керегі жоқ деген. Артынан мақала өзгеріп басқа желіде жарияланды. Сайрагүл Сауытбайдан Рәбия Қадыр жасаудың керегі жоқ деді. Сөзсе оңбаған бір алаяқтар Сайрагүлден осындай саясаткер жасамақшы екенмыш. Сайрагүл деген ана қолда. Олардың жазысында. Сайрагүл деген ана баласын аңсап келді. Ол енді жаңағы сиырын сауып баласын бағып отыру керек. Кімнің көзқарасы? Кімге қолайлы көзқарасы? Сайрагүл Қытайда көрген, лагерде көрген қорлығын айтса, бүкіл адамзатқа пайда емес пе? Және осы қорлықтан барып шекара бұзғанын, қылмысқа амалсыздан қысымнан қолында паспортын тартып алғандықтан, заңды жолмен Қазақстандағы күйеуі мен баласына келе алмағандықтан, шарасыздықтан қылмысқа барғанын айтып отырса, соттың өзінде сөйтіп айтып отыр, күллі әлемге жариялап отырмыз. Енді кеп Сайрагүл айтпау керек дейді. Ол ана дейді. Не ана саясатпен айналыспай мұнда? Тетчер қайда кетті онда? Мария Кюри қайда кетті? Ол анасын аңсап келген, ботасын боздаған, жаңағы кеу ана деп Сайрагүл араласпасын деген мақала жарияланды. Түсіндім. Кеше Сайрагүлдің кітабы шықты, айтпақшы. Кеше. Құтты болсын. Сайрагүл бастаған жаңағы еуропалық бір журналист сұхбат алған Өмірханаға аудармашы болған кітап кеше бүкіл әлемдік сатылымға шықты. Керемет. Мұқабасында Сайрагүл тұр. Ал біз жеңдік осы мәселеде. Біз осы мәселеде... Кітапқа атсалысқан өзіңіз ба? Біз сол Сайрагүлге Қытай туралы деректерді бердік ол жерде. Бірақ қаржылай қолдау білдірдіңіз ба сіз? Ол бізде оған беретін ақша жоқ. Біз тақыр қалтамызды тесіп кедейміз. Енді жаңағы мен айтайын. Сайрагүлдің үнін өшіру, Сайрагүлді сөйлетпеу Абзал мен Сәуленің жоспары болды. Алдын ала? Иә. Енді Сайрагүлді сөйлету менің жоспарым болды. Кім жеңді қазір? Енді түсінікті. Мен жеңдім. Біз жеңдік. Қазақ жеңді. Егер Сайрагүл Сауытбай сол кезде Сәуле мен Абзалдың жетегінде жүргенде, осы кезде Сайрагүл не өлі не тірі, Құдай біледі. Мүмкін тірі болар, е? Бірақ бүкіл дүние білмейді. Америкаға барып, Майк Помпеоның қолынан, Американың бірінші ханымының қолынан батыр әйел сыйлығын ала алмайды. Бүкіл әлемге Қытайдың консулагерінің қылмысын аша алмайтын еді. Сайрагүлді әлемге біз жеткіздік.
Al Abzal men Сәуле Әбілдахан болса, Сайрагүлді табанның астына басқысы. Ең соңында өзіме бірге, солар дос па, солар шынайы дос па, мен оның сасық байпағын, сасықтан балын жудым дей ме, бірдеңе, мен оқи алмай, арғыры нервім шыдамайды. Ал Серікжан айтты бүйтті, мен жүкім шыдамайды ондай сөздерден. Себебі бізбенен бір деңгейдегі адам емес. Біз адамзаттық, адамдық құқық тақырыбын, әлемдік тақырыпты көрдік. 100 жылдан кейін де менің бетім адамзат алдында жарық, себебі мен фашизмнің, қытайлық фашизмнің қылмысын әлемге ашушымын. Миссияңыз сол. Миссиям сол. Сайрагүл де болсын, біздің тұтас осы бізді қолдаған ата жұртқа келіп арыз берген, бізге 10 байпақ әкеп берген, 2 қап картоп әкеп берген барлық адамның ортақ жеңісі Сайрагүл. Ал енді жаңағылардың ісі, енді міне, шыны керек. Олардың маған жатпаған жаласы қалған жоқ. Су айт деді, мына Серікжанға анау жазушы зығырдан қайнап тұр, мынау зығырдан қайнап тұр. Сол Абзалдың ұйымдастыруменен маған арыз жазылды ғой. Серік Мұратқан Серікгерей арыз жазды, Абзалдың досы. Ұларбек, Дәлей, Байтайлақ деген Абзалдың досы екеуі арыз жазып менің сотталуыма себепші болды. Ең соңында ол екеуі халықтың жаңағы қарғысына қалып, Серік Мұратқан Серікгерей мен Ұларбек, Дәлей, Байтайлақ не деді? Біз арыз жазбадық деді. Содан біздің жігіттер, Қапарахат деген жігіттер бар. Арыз жазбасаң онда мәлімдеме тарат десе, екеуі де ұпықса, екеуі екі бөлек уақытта сөйленген екі адам. Біз оны Абзалмен сөйлесек деп айтады. Керемет. Осы жерде мынадай сізге тағы бір сұрақ қояйын. Қытай мені улады, қан құсып жатырмын деп айтып, басқа бір тойда тос сөйлеп тұрғаныңызды байқатты. Ондай сөз жоқ. Оларға не деп жауап бересіз? Ондай сөз жоқ. Бұл Абзал Құспанның аузынан шыққан сөз. Абзал бар ғой енді. Абзал негізі ол Голливудқа кино жаңа сценарий жазатын адам ғой, қор болып жүр ол Қазақстанда. Фейсбукта жарияланған. Иә. Ондай сөзім болса видеосын әкеп сасын. Жақсы. Ұйғырларға қандай қатысыңыз бар? Ұйғырлар тарапынан қаражат сізге бөлінбей ме? Бір ұйғырдан бір тиын алған жоқпыз. Ұйғырларға ешқандай қатысыңыз жоқ? Ұйғыр дегенде мен Қазақстан Республикасының заңды азаматы, 1850 жылдардан бері Қазақстанда жасаған, Шарроция кезінде Қытайда мәжбүрлі түрде Қазақстанға қоныс аударылған, немесе ашаршылық соғыстан қашып келген ұйғырлар бар. Олар қазір Қазақстан Республикасының толыққанды азаматтар. Солар шақырған дастарқынға 2019 жылдың февральдың 8-ші күні бардым. Ол жерде тек ұйғырлар ғана емес, Қазақстан Республикасы татар қауымдастығының өкілдері болды. Қазақстан Республикасы башқұрт қауымдастығы, Қазақстан Республикасы Әзербайжан қауымдастығы болды. Қазақстан Республикасы мұсылмандар қауымдастығының КМДБ-ның орынбасар төрағасы болды. 3 молдасы болды КМДБ-ның. Тағы Қазақстан Республикасы Қырым татарлар қауымдастығы болды. Түркия тағы Әзербайжан ба сол жерінің бір дипломаттар болды. Сондай кең көлемдегі дастарқан кәдімгі нәзірге қатыстым. Сол нәзірде жаңағы чиқат туралы сөзімді сөйледім. Абзалдардың маған сол күнінің ертесі Абзал менің видеомды алды да Абзал Фейсбукке пост жазды. Серікжан анау мына общем менің немнемді қойған общем ұйғыр пиғыр ана мына. Сол жалпы Серікжан Біләшұлы мен Алтынмұқибекұлын ұйғыр ұйғыр деу, ұйғырдың қаржысын алады деу, бұл Абзалдардың бізге ежелден жауап келе жатқан ескі жаласы. Ескі жаласы. Енді мен мысалы Абзалды сотқа бере алатын едім. Маған жала жапқан. Сотқа беріп мысалы Абзал маңқас ағып тұрып кешірім сұрады ғой мысалы Арман Шораевтан. Мен дәлелім болмаса да сөйледім деп. Абзал сондай адам. Мен де Абзалды мысалы сотқа бере алатын едім. Дәлелімді әкел міне. Қане қанша миллион доллар аударылыпты? Дәлелімді әкел. Әкелмесең мына сөзіңді айт. Бірақ мен сотқа бермеймін. Себебі азаматтықты биік қоясыз. Азаматтықты биік қоямын. Себебі мен Абзалды жаныма шықты, мүсіркеймін соларды. Жалпы маған мен айтпаған сөзді айтты деп сотып неше түрлі жала жауап, мен Қытаймен алысып жатсам, бір империямен алысып жатсам, мен адамзаттық тақырыпты көтеріп жатсам, мына жақта өзінің қандастар туралы дым айтпай, керісінше менің балағымнан алып, мені талап, мені сотқа беріп, мені соттатқысы келіп, менің үнімді өшіргісі келіп жатқандарды мен жалпы мүсіркеймін. Өте керемет. Білем, қасыңызда мыңдаған азаматтар жүрді, қазір сіз бірақ одинокий волксыз. Жалғыз қасқырсыз, жалғыз жүрсіз. Жоқ. Бұл сөзге келіспеймін. Менің артымда тағы да сол мыңдаған азаматым жүр. Әлі жүр. Тек карантин болды. Бірақ біраз лақтырған сияқтысыз, да? Жоқ.
ақтаған жоқ па? Керісінше қал, түсінді. Жаңағы себеп өсек 5 күн қайнайды. Аха. 10 күн қайнайды. Артынан өсек екені шығады, масқара болады. Қалып барған сайын түсінді. Әсіресе Қазақстанның жергілікті халқының маған деген қолдауы ерекше. Біз бар болғаны карантин жарияланды, офисті жапты. Өстіп қазір бәрібір арызды интернет. Мысалы, карантиннен бері біз қаншама әлем ақпаратына Қытайда қорлық көріп жатқан қазақтардың тақырыбын көтердік. Дистанционный арыз қабылдап отырмыз, аударамыз өзіміз. Керемет. Жіберіп отырмыз. Керемет. Істеп отырмыз. 30 миллионға жуық ұйғырлар жан-жақта өмір сүреді бүгінде. Оның енді статистикасын бір Құдай біледі. Аха. Үрімшіден олар үміт үзді. Қай жақтан өз мемлекетімізді құрамыз деп отырулары мүмкін сіздіңше? Бұл енді өте сезімтал тақырып. Тура осы тақырып жаңағы мені орға жыққысы келетіндердің осы ұйғыр тақырыбын тек Серікжан Біләшұлының қолында кнопка тұр, шешем десе шешеді, қоям десе қояды, мен сияқтымын да. Ұйғыр тақырыбына Серікжан айтшы, сен айтшы деп менен пәтуа алғысы келіп отырған адамдардың 99% жалақор, ішінде сен жоқсың. Олар осы дүнген тақырыбы кезінде де Серікжан, ұйғыр тақырыбы кезінде де Серікжан дейді, жерді Серікжан сатам деп дейді. Ей, мен бір ауылдың әкімінің орынбасарының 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 хатшысы да болған адам емеспін. Қолымда құзыретім, билігім жоқ. Мен кіммін әрбір деңгейін? Оларға фәтуа беретін шейх емеспін. Ал енді ұйғырлар мәселесін айтайық. Алып империя Американың өзін Трамп қарындап, сайлауда Байденді жеңіп, бүкіл халық Трамптың жетістігін мойындап тұрған кезінде Қытай алдында коронавирус таратып жүрді. Бүкіл Америка тарихындағы ең төменгі жұмыссыздық, Америка тарихындағы ең жоғарғы қор биржасындағы көрсеткіш, Америкадағы ең керемет зауыт өндірісі ашылған кез, Трамп соны айтып мақтан тұрған кезінде тасталған. Содан коронавирусты жеңіп, бүкіл Қытайдың жаңағы экспансиясын жеңіп, ең дөрлеп келе жатқанда Америкада ақ пен қараның ортасында қақтығыс туды. Бүкіл компартияның туын көтеріп, әгі жерде Қытайлар шу. Америка азаматы, граждан. Баяғыздың кеп алған, бүкіл антифа ұйымын алған, антифа ұйымның артында Қытай коммунистері тұр. Сонда бір Американың өзін тас талқан қып Трамптың басын қатырып отыр. Екінші, үшіншісі, кеше Оклахоманың Тулса қаласында Трамп өз бірінші рет сайланған кезінде ең керемет жетістікті сол жердегі ең шешен, ең керемет адамды елжірететін сөзімен жеңген. Сол жерде тағы да сондай жиналыс өткіземін деді. Оңбай жеңілді. Сөйтсе TikTok деген Қытайдың бағдарламасы арқылы 1 миллион адам біз кіреміз деп жазылған, билетті алып қойған. Трамп айтты, "Я, миллион адам келеді" деп мәз болып барса, 19 мың адамдық спорт залында 7 мың адам жүр. 6200 дейді кейбіреулер айтады. Ал Қытай сонда қытайлық бағдарлама TikTok арқылы құпия түрде Трампты алдап соқты. Енді қазір Америкада кім Трампты жамандаса, TikTok-на бір түнде 10 мың подписчик жазылушы көбейткен. Кім Байденді мақтаса, бір түнде 10 мың жазылушы көбейткен. Кім Трампты мақтаса, оны бір күнде 2-3 адам көретін қып қояды екен. Сонымен Америкада ғана TikTok-тан жарнамадан ақша түседі есепшотыңа, YouTube сияқты. Есепшотыңа тиын-тебен жарнама ілінеді. Бүкіл Америкада 15 пенен 45-тің арасындағылардың барлығы TikTok-қа түскен. Қазір Америкада 101 деген миллион адам TikTok пайдаланады. Ал TikTok Қытайдікі. Енді Трампты құлатқан отыр. Ал сол бүкіл Американың өзін ашсалақанда жұмса жұдырғын ұстап идеологиясына, мақсатына пайдаланып отырған Қытай Қазақстанда ұлттық араздық тудырып, әлеуметтік араздық тудырып, діндік араздық тудырып, керектесе нәсілдік араздық тудырып, кез келген қазақтың жанды жарасына тұз сеуіп, оны қоздатып, үрлеп, Қазақстанның егемендігіменен тәуелсіздігіне кез келген уақытта соғанақтық жасай алады. Сондықтан осы мемлекет қазақтікі ма? Қазақтікі. Жерді елді қан төгіп біз қорғап қалдық па? Біз қорғап қалдық. Анау арсы ата бабамыздан кешегі қазақ хандығынан оның арғысы Алтын Ордадан бері біз қан төгіп біз осы жерді ақбілектің күшімен ақнайзаның күшімен ұстап қалдық па? 77 ата бабамыздың басы барлық жерде қабірі тұр ма? Тұр. Дәлел ма? Дәлел. Қалқара мойындады. Енді осы өз үйімізді өзіміз неге бүлік бастауымыз керек біз? Орынды. Сондықтан Қазақстанда болған кез келген тақырыпты оны қоздатудың, үрлеудің керек жоқ. Заң бар ма бізде? Бар. Әлеуметтік заң жүзінде дейді. Қылмыстық заңдар бар. Мейлі ол қылмыс деген қазақ болсын, ұлтына қарама. Сотта. Бұзақылық жасаған кез келген ұлт болсын, мейлі диаспора болсын. Ол диаспора екен деп оған мәртебе берме. Заңда екеуі тең болсын.
Керемет. Жалпы қалай ойлайсыз өзіңіз? Ұйғыр ауданының атауы өзгереді деді. Өзгеруі мүмкін бе әлде соғалып қала бере ме? Бұл енді совет кезінде қойылған атау. Ол тарихи атау емес. Мысалы, бізде қаншама атаулар бар. Семей орыстың атауы, Павлодар орыстың атауы, Петропавл орыстың атауы. Сол сияқты бізде атаулар жеткілік бір қазақтың бір атауы берілсе. Мысалы, Қызылорда. Совет кезінде қойылған атау. Ескі атауы Ақмешіт. Мешіт деген атауды жек көрді Қызылорда. Сол сияқты Ұйғыр деген атауда ол қып-қызыл советтік коммунистік атау. Және Қазақстан Республикасында 138 ұлт бар болса, егер біз конституцияға бағынсақ, бізде заң, эмоция емес, заң өмір сүретін болса, онда Сарыарқадан неміс ауданын құру керек. Онда оңтүстіктен, Шымкенттен, тіпті керек десең Жамбылдан өзбек аудандары мен облыстарын құру керек. Неге? Енді Ұйғыр деген аудан болғанда неге оларға құрым? Неге өзбектің қай жері кем? Тоқалдан туды ма? Немістің қай жері кем? Бізде біраз еврейлер бар. Онда оларға да бір еврей ауылын құрып берейік. Бізде онда Орал жақтан, Ақтау жақтан Әзірбайжандарға да бір аудан ба бір деген атын берейік. Қазақстан Республикасы Маңғыстау облысы Әзірбайжан ауылы деп тұрсын. Берейік онда, үлестіріп берейік. Үштөбені онда кәріс президентіміз туған Үштөбе ғой. Онда Қазақстан Республикасы Алматы облысы кәріс ауданы болсын. Неге болмайды? Неге бір ғана этносқа басымдылық беруіміз керек? Егер біз әділетті болсақ, біз әділеттіміз ғой, біз мемлекет құрушылықпыз. Бізде онда бәріне үлестіріп берейік, бәріне бір-бір ат болсын, бәрі мәз болсын. Кәріс, менің кәріс ауданым бар. Неміс, менің неміс облысым бар. Өзбектікі де әзір бәрінікі болсын. Неге бір ғана этносқа беріп қойып, Қазақстанда ұлтшылдардың қанын қайнатып отырамыз? Және оның тарихи атауы емес қой. Олардың Қазақстан Республикасына келгенде 150 жылдың ар жақ бер жағы болды. Және Чар Россия кезінде жаңағы Қытай, сол кезде Қытайдың территориясы болған қазіргі Іле Қазақ автономиялы облысына шабуыл жасап, сол Іле Қазақ автономиялы облысындағы жаңа егіні егетін отырықшы халықтар, мен оның ішінде Сібесі де қалма Қытайда болды, мәжбүрлі түрде көшіріп алып келді. Демек, шұғыл түрде өзгеріс керек деп отырсыз. Егер үлкен диплом жаңағы этникалық араздық туып кетпесін десе, мәселені бірыңғай шешеміз десек, бізде екі ақ түрлі талған бар. Бір бүкіл этностарға аудан облыс аттарын берейік. Жаңа мен айтқандай. Ондай бере алмадың ба? Ендеше сен түсіндір халыққа. Мен бұл сөзімді билікке айтамын. Неге бір ғана этносқа мәртебе беріп отырсың? Қандай мақсатпен беріп отырсың? Және Алматы облысы Ұйғыр ауданының ар жағында Қытай Халық Республикасының Іле Қазақ автономиялы облысы тұр. Бұл ежелдің ежелінен совет кезінде Қазақстанды бұтарлап ұстаудың советтік тактикасы. Мысалы, совет кезінде негізінде біз башқұрттармен шекарамыз бар еді. Башқұртпен шекарамызды алып тастады. Орынбор жеріміз еді, алып тастады. Қалмақтармен шекарамыз, қойымыз қоралас еді. Калмакияғы бөлік деп тастады. Совет кезінде әрбір сенің үйіңнің, мысалы, үйіңнің аулағының әрбір бұрышына бір-бір кез келген уақытта жарылатын бомбыны көмген. Өзінің қарамағында болған бодан бұратана халықтарға. Соның бір үлгісі сол. Ендіше біз екі ақ таңылған, не атын өзгертуге тиіспіз. Егер атын өзгертпесе, онда барлық этносқа ат берейік. Менің көзқарасым осы. Жақсы, мақұл, бұл енді тағы да бір көтеретін мәселе. Неге Мұхтар Шаханов ағамыз сізге деген наразылық хатын жолдады? Бір нәрсені түсіндірейін бауырым. Мұхтар Шаханов ағамызды көп ел ойлайды, жаңа көп жазған, Серікжан Біләшұлының үстінен жазған хаттарды жазды дейді. Біреулер ақтайды, ол хатқа ол кісі қол қоймады дейді. Себебі Қазақстанда қол қойдым, қол қоймадым дейтін дау көп қой. Тіпті ақиреттен келген қаттар да бар. Өліп қалған Расул Қамзатов та қол қойып жіберді ғой бір ашық қатқа. Бәріміз білеміз. Онда өліп қалған адам артынан қол қоя салған. Бұл мәңгі анықталмайды. Жарайды, оны елемейік. Бірақ бір фактын айтамын. Мына менің үстімнен қозғалған қылмыстық іс 5 том кітап болды. Мен адвокатым, сол кездегі адвокатым Айман Омар ба, сол 5 том кітапты көтер алмай мына кімдігінен иегіне дейін болды. Сосын Атажұрттың Астанадағы бөлімшесінің бастығы Меллатхан Айтқали көтеріп шықты. А4 қағаздан екі қорап болды. Сол менің қылмыстық ісімде
Жаңылмасам 7 куәгер бар ғой деймін. 7 куәгер болды. Сол 7 куәгердің біріншісі Мұхтар Шаханов. Ал қандай адам ең соңғы мені 7 жылға соттайтын қылмыстық істе куәгер болады? Біріншісі полицияға арыз жазған. Екіншісі прокурордың тексеруінен өткен. Үшіншісі мен ұлттық қауіпсіздікке қатысты, оны ұлттық қауіпсіздікке бәлем мәртеп сұрақ алып жауап алған. Төртіншісі судья жаңа куәгерлерді қабылдайды. 10 куәгер болса мүмкін 3-ін алады деген сияқты. Сол судьяның қабылдауынан өткен куәгер Мұхтар Шаханов. Ол менің қылмыстық іс деломда бар. Және бір. 2019 жылдың 29 күні Астана қаласында менің соңғы сотымнан бұрынғы сотым болды. Яғни артынан сарағанда екінші сот болды. 2019 жылдың 29 шілдесі Астана қаласында сотта болды. Сол сотта Айман Омарова жариялады. Серікжанға қарсы куәгерлердің ішінде Мұхтар Шаханов бар деді. Қазтак деген сайтта тұр. Айман жариялады, Мұхтар Шаханов куәгер деді. Кім куәгер? Мұхтар Шаханов куәгер. Ұларбек Дәли Абзалдың досы куәгер. Ұларбек Дәли Байтайлақ. Серік Мұратхан. Интернеттегі Серік Керей куәгер. Қазақ Таймстағы журналист Қойшыбек Мұбарак куәгер. Тағы бір топ адам куәгер. Басында Мұхтар Шаханов тұр. Ал қазіргі Қазақстан Республикасының қылмыстық істер заңын білетін кез келген адам, мысалы сен кез келген біреуге арыз жаздың, куәгерлік сатыға бару үшін бірінші полиция тергейді. Полицияның сұрақ жауабында қазір жазбаша бір жауап алады ғой. Қазіргі мына электроникалық дәуірде ертең кезде мәжбүрледі айтты бүйтті емес деп қазір ұялы телефонмен түсіреді және оны полицияның базасында сақтайды. Мысалы өткенде ғана біздің үстімізден қозғалған екі қылмыстық іс қозғалды. Екі қылмыстық істерде тергелгенде жазбаша сұрақ жауабына жазбаша жауап бердік. Екіншісі бізді бір мәрте видеоға түсірді. Біздің басымыздан өтті. Мына жігіттердің бәрі сөйтті. Демек Мұхтар Шаханов осы процестердің бәрінен өтіп, ең соңында Серікжанды сотта көзін шұқып тұрып, 7 жылға соттатып жіберетін соттағы бірінші куәгер Мұхтар Шаханов болды. Енді сен бұны жаңағы ақиреттен келген қат сияқты, біреудің сыртынан біреу қол қойып жіберген сияқты ақтай алмайсың. Сондықтан мен 2020 жылдың январында өзімнің ата жұрт еріктілерінің Алматы офисінде сөйлеген лекциямда айттым. 50 жыл өтер, 100 жыл өтер, Мұхаң да бұл дүниеден өтеді, бізде өтеміз. Сосын ертең жаңа өзің оқыған Қазақ ұлттық университетіндегі 50 жылдан кейін 100 жылдан келгі магистрлар мен докторлар дауласады да. Біреуі атақты ақын, әлем ақыны Мұхтар Шаханов Серікжан Біләшұлының үстінен арыз жазбапты деп диссертация қорғайды. Магистр диссертациясын қорғайды, аспиранттық. Келесі жылы біреу атақты Мұхтар Шаханов Серікжан Біләшұлының үстінен арыз жазыпты деп қорғайды, біреу жазбапты деп қорғайды. Сөйтіп ұрпаққа біз дау қалдырмайық. Мен жарияладым. Мұхтар Шаханов менің үстімнен арыз жазған ғана емес. Ол мені көзіме шұқып тұрып 7 жылға соттататын соттағы бірінші куәгер болды. Енді парадокс. Соңғы сот болды. Августтың 15-і Алматыға алып келдім. Аса қауіпті қылмыскер ретінде арнайы ұшақта арнайы полицейлермен келдім Алматыға. Өте қауіпті қылмыскермін ғой мен енді. Бүкіл жер шарындағы. Сөйтіп келдік. 16 август күні сот болды. Енді мен күтіп отырмын. Себебі бүкіл қылмыстық іспен танысып отырмын. Енді ойладым енді. Өмірімде бір рет па екі рет көрдім Шахановты. Енді үшінші мәрте сотта көретін болды. Енді көз алдымда елестетіп отырмын. Шаханов ағам ұлтшым, қалқым деген өлеңдерін оқығанда эмоциясы көз алдында тұрды енді. Біз деген енді қайда, менің өзім сен сияқты бозбала кезімде ол кісінің өлеңін жатқа білемін. Мен кем дегенде 20 өлеңін жатқа білемін деп айтқан баяғыда. Өстіп отырып, эмоциямен өстіп отырып мені, оңбаған Серікжан, халқымның атына мен сені соттаймын деп тұрып айтам екен деп көз алдыма ақын атам, атам ғой, ақын ағам сөйтіп, ұлтым, халқым үшін 7 жылға соттаймын деп өстіп бір өлең айтам екен жоқ, қара сөзбен айтам екен деп отырмын да. Қалай айтсыз өзіңіз? Қызық парадокс. Үшін жасырып айтпай қояйын ба, айтайын ба? Айтыңызшы. Эксклюзив болсын. Эксклюзив, иә. Мен де бір өлең күттім негізінде. Жаңағы Махамбет туралы дастанда айтушы еді ғой, ана Махамбеттің басын шапқанға әкесі Шахановтың өлеңі. Әке, сен Махамбетті жек көрем деп едің ғой, енді неге мені сындайсың дегенде. Сенің марқұм шешең Махамбетке ғашық еді. Бүкіл қазақ жақсы көргенге мың қыз ғашық болса не болып, сол үшін жек көрем деген. Бірақ ол қазақтың Махамбеті еді ғой, енді соны өлтіру қалай қидың?
оңбаған мен сені бүгін атамын, жолдың айрығында қалтырам бүкіл ел сені қарға өлсін деп әкесі өз Махамбеттің басын шапқан Қандығолдың жаңағы әкесі баласын өлтіреді сол. Қандығолдың әкесі өлтіреді өз баласын. Мен бір өлең күттім шахан. Ұлы Қытай империясының 5000 жылдық тарихы бар. Бірдеңе деп айтып кеп 100000 қазақты өлтірсе не болыпты оңбаған сені соттау керек деген сияқты бір өлең күттім да. Не болды? Соны айтыңызшы. Соны күттім, сот болды. Шахан кесе сәлем берем деп рухани дайындалдым. Айман Омарова келді, қарулы күзет бүкіл. Қайсы аудандық сот па еді? Е, ол түсінікті бағана шақанды айтыңызшы, Мұхтар ағамыз. Шахан келмейді? Келмейді. Келген жоқ. Неге? Сыртта 5-6 мың адам тұр, айғайлап бостандық деп. Қасым Жомарт Тоқаевтың кеңесшісі Мақсат Исқақов келді. Мен негізі сотқа Мақсат Исқақов өз үйден алып кетті. Мен полицейлер келген жоқ сотқа. Сон сот болды. Мен айыптаушы прокурор, фамилиясы есімде жоқ, бәрі қағазда тұр ғой. Өтініш деді судьяға. Соттың кәдімгі процестер болды. Бұл жеке адамдардың өмірі мен намысына қауіп төніп тұрғандықтан куәгерлердің. Сондықтан сот жабық өтсін деген талап қоямын деді. Прокурор бірден сөйтіп айтты. Яғни маған қарсы куәгерлер бар ғой, жаңа Серік Мұратхан Серіккерей, Оларбек Дәлейбай айтайлақ, жаңағы кім еді? Қойшыбек. Бірақ тағы Мұхтар Шахан солардың өміріне қауіп төніп тұр екен. Демек келмеді Мұхтар ағамыз. Сөйтіп судья айтты, ол туралы дәлел бар ма деді. Дәлел бар, оны компакт дискіге сізге берді дейді. О, қандай дәлел, оны тергегенде тексергенде жоқ. Бірден судья алды да сот жабық өтсін деді. Сіздің сотталғаныңызды, демек 7 жылға кеткеніңізді, немесе одан жоғары жылға Мұхтар ағамыз қалап отыр, ә? Егер ол қаламаса, соттағы ең соңғы куәгерлікке ол қалай барады? Жаңа процесті түсіндірдім. Бір арызға кез келген қазақ өзін ақтай алады. Мен сыртымнан пәленше қол қойып жүрді. Демек ол жаңа үш процестен өтті. Полицияның тергеуінен, прокурордың тергеуінен, судьяның қабылдауынан өтіп болмаған қарсы куәгер болып отыр ғой. Ең соңында келе алмай қалды бірақ. Бүкіл куәгер келмейтін болды, себебі сот жабық өтетін болды. Түсінікті. Сіз 10 жылды арқалап кеткеніңізде, темір торда жатқанда Мұхтар ағамызға қандай бір назыңыз болар еді айтады? Мен ол кісіні ше қимаймын әлі. Әлі қимайсыз? Кейде көзіме жас келеді. Қазірде жас келіп отыр ғой. Жас келіп отыр. Неге? Жылайын деп отырсыз қазір. Ол кісіні ше арандатты деп ойлаймын. Тіпті ертең ол кісі енді кетеді ғой. Кім ерте кетеді? Біз кетеміз мысалы. Не ол кісі кетеді? Бәріміз кетеміз ғой бүтінеде. Ертеңгі қазақтың баласына бір сол кісі бір керемет ұлтты жалынды өлеңдерімен анау шоу сияқты бүкіл халыққа алқаған керемет сондай бір қазақтың ұлттық рухымен тіл үшін күрескен ерлікті батырлықты дәріптеген рухымен сол күйі қалып қалсашы, мен сол болашақ ұрпақ ойбой жаңараның 19-20 жылы қазақтың сиқосы екен ғой деп айтады деп, және ол кісінің бүкіл сондай бір ерлікке батырлыққа толы өмірінде жығылмайтын жерден жығылып сүрінбейтін жерден сүрініп бүкіл адамзат, бүкіл Еуропа, бүкіл демократиялық әлем, бүкіл Америка қарсы тұрған Қытай фашизміне қарсы күрескен Серікжан Біләшұлын соттатуға куәгер болған үшін мен ол кісіні қатты қимаймын сондай жамандыққа. Мен 100 мәрте оқталдым ағаны іздеп баруға, қолын алуға. Себебі бірінші рет Абай кезепті мақала жарияланды атышулы. 15-18 адам қол қойып бүкіл зиялы бар. Білесің ғой аттар кім екен? Айдос Сарым. Аттарын да білмейміз, біраз кетіп қалды сол. Серікжан үсті барандатып жүр деген сияқты Сарындағы мақаласы. Мен ол кезде сыртынан біреу қол қойып жүрді дедім. Себебі Қазақстанда өте көп қой сыртынан. Бірақ
sotta jaŋa uş prosesten ötkön kadimgi sen sotta tatın kuwager bolgandygyn kelgende men tak men 100 ret oylandım baruga. Men mana sizge mana suraqtı koyayınçı Serik Jamsa. Bulaşa sekin közünü jasalmaytın azamattay bolup körünöt. Sonday bir kaskaygan kaskayıp turasın kaşanda aytatın. Bırak dəl qazır men sizdin bir jürüğiñizdin bir nazik ekenin bayqap otur. Endi kameraga qanchalıqtı körünüp otqanın bilmey. Bırak menin özime qaz közüñiz qadın bir yanı bir botalardın gözleri bozdaydı go dəl sonday. Bir areng otsuz. İşiñizde bir aytatın bir aytıp ne bolsa da bir aytıp kedeyinşi bir. Dep sonday bir közüñizge bir endi mine. Bir ek söz aytsam qaz müldüp jılayın dep otsuz. Мен эки түрлү жагдайда жыладым. Бири кытайда накак сотталган казактардын осы бала чагасы келип касыма кеп арыз берет. Мен сону агылшын тилине, кытай тилине, так башка чет эл тилдерине аударам. Сондо не бир сумдук окуялар дестисиң. Мунун баары мен YouTube'де тур. Әлемдик акпаратка кетти. Sosun 2-ci mertte mına özüm 7 yılğa sottalıp çıkkandan kiyin 2020 yılın jaŋa jılından bastap qayta işke kirisdik. Sol kezde mına älemdik qauptastıkka kupiya derek beretin metodikanı oylap taptık. Sebebi lagerden çıkkan köp degen qazaqtar aşıkka çıkkandan qorqat. Qitayda bala çağası var. Bıraq olar bizge kupiya suhbat berip biz söytip onu Amerikadan kelgen jäne Europadan kelgen jaŋağı huzurlu mekemelerden zerttevşilermen kezikti. Olar akbarat emes. Olarga tek faktı gerek boldı. Akbarat kıp jariyalamay. Bizge mesele bul üstün adamzatta şeşilüü gana kerek. Sol kezde sonu audarıp oturup eŋireysin. Ne bir soyqan, mına bizdiñ jariyalanğan dünyeler ol. Onun kasında jay närse. Sol kezde jılaysın. Qazağınğa janın aşıp eŋirep. Körgü qorluk körgen kızdar. Kıtay'dan öktemdigi, korluğu, aşeyin basın şaup, öltürü salgan odan elde qayda jeñildi. Öktemdik korluğu istetip, mäjbürletip, söytip oturgan. Kazaktardı birine bir karşı aydap salgan, sıkırdanın kaynap. Amal jok kolunda, şittenken jok, mümkündügün jok. Oturasın sol kez. Ekincisi, men gan emes, menin tuustarım, menin inilerim. Menin en kıskası, en kenje inim, Kıtay tilinde okuyan. Ол 11-ді бітіргенше қазақша дұрыс сөйлем жаза алмайтын. Сол шахандтың өлегін жаттады ғой. Сол шахандтың жаңа отырар туралы дастанын жаттады. Ерлік батырлық сол сөйтіп жүріп қазақша болды. Сол сөйтіп жүріп Қазақстанға келді. Сол қазақша білім алып қазір тастан бізден сенен ары беремес қазақ. Біз қалай жақсы көрдік шахандты. Өлеңдер қалай керемет. Біздің бір ұлттық өркениетіміздегі шаханд деген бір төбе боп, бір бура боп қалды ғой өлеңмен. Әрине оның өмірде қандай адам болғаны, кіммен алысқаны, кіммен жұлысқаны, марқұмдар туралы қандай әңгіме айтып, даудан айтуғызғаны ол оның жеке физикалық тұлғалығы. Ал оның шығармасы ол бөлек. Физикалық тұлға өледі, кетеді, бірақ шығарма қалады мәңгіге. Бірақ дәл осы кісінің басқа емес, анау емес. Демесе ел жұрттың бәрі білетін жаңағы абзал сабзал сияқты бір жаңағы бөйтек сөйтек біреулер бос екен е мысалы Шәуіл деген солар несе бір сәр бүкіл енді адамзаттық деңгейге көтерілген ағамның бұл мен ол кісілік емес қазақ халқы үшін жаным ашиды және бұл үлкен трагедия және бұл трагедия осы менің басымдағы оқиғамен бірге кетсе екен. Себебі біздің қазақтар біз советтік психологиядан және коммунистік жүйеден өттік дағы бізде не анау жақсы болу керек, не мынау жақсы болу керек. Екінің бірін таңда дейді. Бала күнде ойнағанда да не жау жақ, не біз жақ болып ойнайсың. Сосын елдер айтады, шаханым жақсы адам ба? Жақсы адам. Онда Серікжан жаман дейді. Бірақ саясат түсінетіндер Серікжанның көтергені әлемдік тақырып, Онда шахан болмаған дейді. Өте керемет. Өте керемет аға. Көзіңіз сүрдіңіз. Бекболат Тілеуханов ағамыздың атына ауыр-ауыр сөздер айтуыңызға не түрткі болды?
Bekbolat ağamız kazır ağırıp jatır eken. Sağıp ketsin. Bekbolatka men bul Kıtayda kazak takırın köhterüden Bälenbay wak burun aittim jekesine. Jäne onun aynalasında kısın. Audiolarım tur äl sakta koydum. Үндемедим ағам сөзі. Қабырласып айттыңыз. Құрметті беке деп. Аудио жібердім. Қасындағы ең сенімді жігіттеріне айттым. Естиді болды үндемейді. Үндемейді. Жауап жоқ. Енді сосын ары қарай енді ашыққа шықпай айтып айтасың. Ресми жаңағы Сайрагүл Сауытбайдың күйеуімен болған конференцияда айттым. Жайшылықта Қытайда қазақ деп үстел сабалайтын Бекболат ағам неге үндемейді деп сол кезде ашты-аштысын айттым. Аха. Бекболат мырзамен кездессеңіз не айтасыз ол кісінің бетіне қарап? Дұға жасаңызшы деймін. Дұға? Кімге жасау керек ол кісі? Қытайда қорлық көріп жатқан қазақтарға. Мен ендігәр ол кісілерге талап қоймайтын болдым. Иә. Себебі жалпы ол кісілерге сол бекеңдер деп қояйықшы. Олар бір Қазақстандағы бір күш қой. Бір қауым. Қалай қара олай қара Қазақстандағы бір күш олар. Енді ағамыз енді кешегі Бұқар бабамыздан бастап сол кісілердің енді. Енді сол кісілер мысалы жарайды саяси депутат екен е, тағынан айырылып қала ма, немесе бір екі елдің ортасындағы бір келісімдерді бұзып қоям ба деп алаңдаса мүмкін түсінем е. Бүйтсем жаңағы мемлекеттік қызмет туралы парламент депутат туралы бір баптарым бар деп ақталсақ талар е. Бірақ әне аш жалаңаш отыр әйелдер. Мен жігіттерімнің кез келген бізде видеолар тұр. Біз қыста көмір тасимыз. Мен ана жаман машинем бар. Артына толтырып қандай машина? Nissan. Nissan. Қай жылғы? 15-ші жылғы. 2015? Иә. Аха. Жақсы машина ғой. Ол әзір оны көрген ел оны 20 жыл болған машина деп ойлайды. Е? Себебі оны айдамаған адам қалған жоқ. Айнала соғылмаған сүрінбеген жер. Оның артына толтырып ана машиненің доңғалағына тигізіп тұрып, артын жерге бастырып, тақылдатып тұрып, бұны тасимыз біз. Мен оған қанша 500 келеге дейін ұн бастым. Енді егер коронавирус болмағанда мен төбесіне жүк басатын жасап алатын едім. Түсінікті. Ал сонда жаңа бекеңдер туралы айтайын. Жарайды, ашыққа шығып, сахнада айтпасын Қытайда қандастардың мәселесіне. Бізге бір 1000 теңге біреу арқылы беріп жіберсе болатын еді ғой. Иә. Секесен зарлап жассың, ойбайлап жассың, сөзіңді ел тыңдамаған ен ананы мүйіздедің, мынаны мүйіздедің, молданы мүйіздедің, ақындарды мүйіздедің, жазушыларды. Не сасық күзен тағы не өзім ұмытып қалмыс. Сасық күзендер не деген? Өнер жұлдыздарына дейін тиістіңіз ғой. Бәріне. Мен тиіспеген қалмадым. Еспановқа дейін тиістіңіз ғой. Еспановтың өзі ұмытылдық қой. Коронавирус жоқ деген тұрс енді оны соттау керек еді әсілі. Сонда мен не үшін сөйттім? Халық естісінші дедім. Мен болмаса бір ерігіп басыма пәле таба алмай екі қолым алдыма сыймай жүрген адаммын ба? Мен сол арқылы халық естісінші дедім. Қытайда қазақтарды өстіп жатыр. Бірақ сонда Бекболат ағам бір чопырын жіберіп па, біреуді жіберіп, мә 1000 теңге мә. 1000 теңге. Серікжанға берші ана аш жалаңаш отырған қатын қалаштарға, ана әкесіз отырған балаларға, ана қыста жазда аяқпен жүрген кәдімгі аяқ тесіктес ана не дейді чебелек дейміз ба? Сонымен жүргендерге, қара суық күзде тәпішкемен жүргендерге 1000 теңге мә осыны жеткізсінші деп берсе, мен сол 1000 теңгені Бекболат ағам 1000 теңге істеп екі шетінен скотчпен жапсырып мойныма іліп алатын едім. Иә. Ауыт Мұқибек қалтасы тесік кедей үй жалдап отырады Астанада. Мен әкімшілік сотқа тартты. Қанша мың? 250 мың теңге айыппұл салды. Тіркелмеген ұйымға басшылық істеп деп 2019 жылдың 5 наурызында соттың үкімі шықты. Сөйтіп әкімшілік сотта мен сөйтіп 250 мың теңге айыппұл арқаладым. Сонда Ауыт Мұқибек жаңа символды түрде 3 мың теңге ма 5 мың теңге салып жіберді. Соны жариялады. Азамат. Керемет. Енді сізге мынандай сұрақ, қысқадан нұсқа жауап берейік. Енді біз бір сағаттан асам сұхбаттасқан екенбіз. Ұйғыр тілінде сұхбатыңызды сынап жазған постқа
Мен Америка арнасы келіп сұхбат алса, ағылшынша, Қытай арнасы келсе, қытайша, қырғыз журналистіне қырғыз тілінде сұхбат беремін дедіңіз, е? Сонда нақты сіз қанша тіл білесіз? Мен 5-6 тіл білемін, сол. Нақты, е? 5-6 тіл білесіз. Керемет. Биліктің атын жамылғандардың өміріңізге қауіп төндіргені рас па? Сайрағын Сауытбайдың екінші кезекті сотына бара жатқанда менің машинамда Абай Кезеттің журналисті Нұргелді Әбдіғани болды. Сол кезде досымыз Сәуле Әбілдаханқызы Әбединова болды. Бағжүніс. Қасымда тағы бір колледждің бір мұғалімі болатын Ардақ Тұрысбай деген жігіт болды. Мен болдым, төрт жігіт болдық. Рөлде Нұргелді айтады, себебі мен түнімен Америка, бізде түн Америкада күндіз ғой, түнімен шетелдіктермен сөйлесемін дағы мен. Ойықтағы кімдермен ақ сөйлесесіз? Көбінекі жаңағы Америкадағы журналистермен, сосын адамдық құқық ұйымдарымен, Біріккен Ұлттар ұйымының жаңағы өкілдігіндегі зерттеушілермен сөйлесемін. Күндегі бізге келіп арыз береді ғой. 30-40 адам. Сол 30-40 адамды мен категорияға айырамын. Ол журналистерді қайдан танисыз? Америкадағы? Поштасына жазып тауып алдым ғой бәрін. Иә, бәрін бірге. Сізге жауап береді. Сіз ағылшынша жазасыз. Иә, ағылшынша жазамын. Ағылшынша сауат жазасыз. Иә. Сосын оларға жаңағы категорияға айырамын. Сосын олар кетеді. Иә, мынау қалай болды? Өздері бір сұраған сұрақтар жазады. Олар да бір документ жасап, Біріккен Ұлттар ұйымына өткізіп жатады. Мен айтамын, мынау өлтірісі белгісіз, мынаны кәдімгі соттың қағазы келіпті, міне сен сол. Мынадан жаңағы түрмеде барып кезіктіріпті, мынау былай, мынау былай деп айырамын да. Мынау әйел, мынау бала, мынау кәмелетке толмаған ақ көк деп. Соны Нұргелді айтады. Тура осы шелектен өттік па, өтпедік есімде жоқ. Алдымыздан екі домкрат қойып қойған. Ол кейінгі оқиға ғой. Не домкрат? Кәдімгі КамАЗдың домкраты. Өтпесін деп па? Жоқ. Оны ол кезде біз білмейміз. Мен соткада отырмын. Нұргелді рөлді. Сөйтсе ол ана жаңа трасса ғой, Жаркентке баратын. Екі шетінде екі жақтау бар. Рашеткісі бар. Сол екі жақтаудың қақ ортасынан екі домкрат қойған. Мына жақ шетін ұрсаң жақтау мен домкрат. Екеуінің ортасын алсаң екі домкрат. Мына жағын алсаң да домкрат пен жақтау. Қаша алмайсың. Өлшеп отырып екі домкратты қойып қойған. Нұргелді білмеймін қай жағынан басты. Тасұр-тұсұр болдық та кеттік. Машинамыз төңкеріп білмеймін қанша градус. Енді есімде бір 30 аударылған жоқ. 30 градус болған шығар деп ойлаймын мен. Ол кезде енді тұтқиылдан болды. Біз енді кеттік деп ойладым мен. Кәлим айттым мен қызығына. Енді қызық еді, үйренген ауыз ба, құдай салды ма, жаңағы кәлим айттық, енді өлімге дайындал. Мен сол кезде кез келген уақытта Қытай бізді атып кетеді деп кәлим айтып жүретінбіз. Және соңғы сөзімді сол кәлима айтатын. Алдық. Соң бәр заманда білмеймін енді, маған енді 10 сағаттай сезілген шығар. Сондай бір қорқынышты уақытта жолдың шетіне, Нұргелді енді жас қой, және қарулы жігіт, тоқтадық. Сөзсек, дамыр. Ана, андай алыста біреу жатыр. Содан бардық. Дамкрат. Ескі дамкрат. Біздің топастығымыз. Біз оны КамАЗ шоферлерінен түсіп қалды деп ойлаппыз. Сөйсек су жағы, біреусі қара краске бойылған, біреусі қызылға. Арнайы сіздердің келатқаныңыздарды білген ғой сол кезде? Яғни сол кезде біздің артымыздан бір джиптер өтіп кетіп, қалып қап, өтіп кетіп, қалып қап жүрген. Сол кезде Нұргелдердің өзі айтқан. Мен де байқағанмын арада. Себебі артымда машина жүруге үйреніп кеткем дағы мен, мысалы асханада жай мына неде қағанатта, сосын мынау тағамда тамақ ішіп отырсам, бүйтіп фотоға түсіретін адамдар үйреніп, жаңағы етім өліп қалған кез ғой өзі. Сөйтсек су жаңа дамкрат, соның өзінде де біздің топастығымыз, тәжірибесіздігіміз, ана жаңағы Ардақ Тұрысбай бар, апарып ана мынандай негізгі трассаға бүйтіп қосылған жан трасса бар екен да, жаңағы шелек жақ қой деймін шамасы, соның ортасында ғана көлік жүрмейтін, екі трасса қосылғанда бір көлік жүрмейтін дәліз болады ғой, сызылған сызық. Сол ортаға ананы қойып кеттік. Демек сіздің өміріңізге қауіп төндірген тұстар өте көп болды. Бағанағы биліктің атын жамылып та келді сізге. Енді мен соңын айта салайын, бұны мен жазған жоқпын. Бұны сол кезде Сәуле Әбілдаханқызы Фейсбукке жазды, кейін Қазақ Үні газеті жариялады осы оқиғаны. Енді артынан қара, домкрат болды, біраздан кейін доңғалағымыз атылды. Атты ма әлде атылды? Атылды. Біз ойладық, біз сол кездегі ой бойынша атылды. Артынан дереу жаңа тағы да жігіттер пысық, мендегі запас доңғалақты ауыстырып алдық. Жаркентке бардық. Соның Жаркентте түсте бар, бірақ запас доңғалақ ұзаққа шыдамайды деп барсақ, ана доңғалақ ауыстырушы ауыз ашылады. Аға, мен доңғалақпен 10 жыл болды айналысқаныма дейді.
Я не болды, мен үндемей тұрмын да. Мына сіздерді атыпты ғой дейді. Қайдан білдің? Ана газ мылтық деген мылтық бар ғой, аң мылтығы. Сонымен атқанда осылай атылады дейді. Алдыңғы дөңгелек бар ма? Артқы дөңгелек. Артта. Өлтіріп сүйесе алдыңғы дөңгелек атуы керек. Соны білмейміз. Аха. Керемет. Енді негізі олар алдыдан атпаған себебі камераға немесе соткаға түсіп қалады деп ойлаған болуы мүмкін де. Себебі олар содан қорықты. Атқан деген аударламыз қандай да бір запис бір деңге. Себебі мен сол кезде машинем алдында запис тұратын. Содан қорққан болуы мүмкін. Сондықтан арттан ат. Өлсе өлем қапсын. Түспейді ғой. Құрметті Серік жанаға өмір жасыңыз ұзақ болсын. Бірақ қапыда көз жұмып кетсеңіз, соңғы бір айтып кететін сөзіңіз қандай болады? Мен өлімнен қорықпаймын. Себебі енді бір айтып кететін сөзіңіз бар ғой енді. Иә, енді айтатын сөз өте көп. Еліңізге мынау сіз жақсы көретін миллиондаған қазақтар бар. Қазақтарды әділетті болса екен, шындық үшін қасқайып тұратын қазақ көбейсе екен, ғасырларға созылған құлдық санадан тезде арылсақ екен, ақиқат үшін жалғыз болсаң да күресуді үйренсең екен, егер ақиқат үшін басыңды араның ұясына тығу керек болса да тық, аюдың апанына тығу керек болса да тық, соны үйрен дегім келеді. Қазақтарға айтатыным және ішімнің қаттыудай ашитыны, мейлі Қытайдың қазағы болсын, мейлі Қазақстанның қазағы болсын, біз коммунистердің ғасырға жуық тепкісін көріп, ғасырлар бойы тек қана ұлтымыздың зиялыларыменен ақсүйектерін басын шауып өлтіріп, әбден сұрыпталған, кендік сұрыптаудан өткен ең екібеттей, ең өсекші, ең бәлеқор, ең жалақор, ең жалтақ, ең қорқақ, ең суайт қауым болып қалыптастық. Мысал, жылқылар сорт қайырлады, қазақ жақсы биесіне тұлпар туатын, жаман бөстек айғырлар шаптырмайды. Айғырлардың өзі есекпен шаңдасып, жаңағы отырықты қалтыр жасайды есекпен айғырды шаңдастырып. Ал оны білетін айғырлар шайнап тастайды. Кекті. Англияның тұлпарларын қар. 77 ата бабасынан айғыры кім, аналығы кім, аталығы кім жазылады историямен. Сөйтіп енді мына биені қайсымен шаңдастырамын дейді. Содан Англияның түркпендер ақалтекесін қалай жасайды. Адамдар да солай сұрыпталады. Ұлттың, халықтың қаймағы болады. Билеуші табы болады. Идеологиясын ұстайтын идеологиялық табы болады. Жаңа халықты тәрбиелейтін, рухына жетелейтін ақын жазушы интеллигенті болады. Біз осы билеушісінде, идеологиясын ұстайтында, дінін ұстайтында, рухын көтеретінде бәрін қырып тастап, ең күстабан қара тобыр қалған халықпыз. Біз жер шарындағы ең сұхымдық сүзгіден өткен халықпыз. Мен бұл туралы «Мың бір сапар» деген кітабымда мен бұны кәдімгі гендік, осы жаңа нәсілдік тақырып бойынша түсіндіріп жаздым. Қазақтар қатты жек көреді, мен сонда да жаздым. Мен бір нәрсені айтам десем, бір нәрсені істейм десем, маған мың адамның, миллион адамның қарсы болғанына қарамаймын. Керемет. Жалпы өзіңіз қай жерде жерленгіңіз келеді? Түркістанда ма, немесе мына біздің Кеңсайда ма, болмаса Астанадағы салынып жатыр қазір? Бұны ойлап көрмеппін. Себебі ешкім болашағын айта алмайды. Шариғат бойынша кімнің қашан және қай жерде жан тапсыратынын бір Құдай біледі. Ал енді мен өзім осы қазақ топырағының кез келген жері мен үшін соңғы тұғырым болса екен деп ойлаймын. Сізге өте қолайсыз бір сұрақ қояйын, бірақ барынша жауап беріп отырсыңыз. Басыңызға жиналғандар Серікжан Біләшұлы туралы не айтуы мүмкін? Мен өлген кездегі халық сұрыпталып, өсіп, рухани ағарып, құлдық санадан арылып, сол басыма жиналған кезде кем дегенде сол қазақтардың барлығы мендей немесе маған жете қабыл ұлт мүддесі үшін ештеңеден қорықпайтын күрескерлер болып шықса екен деп үміттенемін. Бізде тірісінде адамды бағаламай жатады. Өлгеннен кейін ертең сізге көше беріліп, Серікжан Біләшұлының мүсінін қойып жатса, сіз оған қарсы болмайсыз ба?
болашақ ұрпақтың өз шаруасы. Бірақ сол көшеде мүсінде кімге тұрғызылмады? Мысалы, мен көршілес көшеде, менен кең, менен ұзын көшеде кезінде қазақты қынадай қырған орыстың шапқыншының аты тұрсашы. Онда одан артық қасірет бар ма? Мына жағында кеше Сталиндік геноцид кезінде бүкіл алаш арыстарын сатқан бір сатқын менімен параллель көше болып тұрсашы. Одан артық қасірет бар ма? Сондықтан бұл жерде көше итке де битке де беріледі. Ол түк те маңызды емес. Маңыздысы халықтың жүрегіндегі көше, маңыздысы халықтың жүрегіндегі мүсін. Басыңызға қойылатын тасқа не жаздырып кеткіңіз келеді? Аманат ретінде. Ағылшынша fight for freedom. Еркіндік үшін күрес деп жазып кеткім келеді. Қазір қойым, енді өзгеруімде мүмкін. Ағылшынша жазылу керек ол. Қазақшада жазылсын. О, қарсылығым жоқ, тілдің көп несі жоқ. Бірақ fight for freedom, еркіндік үшін күрес. Мен шын мәнінде еркіндік, азаттық үшін кеше күрескен Кенесарының, кешегі Қытай коммунистері жағынан атылған Оспан Батырдың, кешегі Шығыс Түркістан Республикасының бірінші оғын атқан және сол республиканы құрған Әкбар мен Сейіттің жалғасымын деп ойлаймын өзімді. Олардың барлығы азаттық үшін күресті. Махатма Ганди дейсіз ғой, Мандела. Мен де азаттық үшін күрестім. Жоқ, өзімді біліп жүрейін дегенмін ғой, ертең кім біледі, кетіп жатсаңыз. Бірақ әйтеуір Шахановтың өлеңін жазып қоймаса болды. Иә. Сол көп талабым жоқ, бірақ Шахановтың өлеңін жазып қоймаса болды. Енді ол парадокс болады да, қалып түсінбей қалады. Өзіңіздің бойыңыздағы өзіңізге ұнамайтын үш қасиетіңіз айтыңызшы. Сенгішпін. Біріншісі. Қасыма қаншама адамдар келді. Секесің ішпі, ішпі, біз ішіп көрейік деді. Аха. Осып қойды ма дейді, себебі біз әбетке шыққанға да, түскі асыққа шыққанға да уақытымыз жоқ. Бір күнде 120 адам келеді. Ең максимал дерек, Сейт Шежімбек деген біздегі офис менеджер болған жігіт адасында. Бізге келіп арыз берген адам тізімдік қалғанда, тек қана арыз беретін адам, ана қасында еріп келуші ана мұны оймыз, 149 болған. Біз сонда әбет, мына жігіттер шетінен нан жеп отырып камера түсірді. Бізде де сондай. Сонда адамдар сырттан бізге мант алып келді, тамақ алып келді, қазы пісіріп келді. Сонда менің бір жолдастарым болды. Секе, жемеш кім біледі, оғыс қойды ма? Дәрі, біз ішіп көрейікші. Сосын жарым сағат деген, елжіріп кеттім. Мен үшін ол, болып жігіттер өйтіп қорсаңдар ішпей ақ қойыңдаршы, малға бересеңдер енді. Ниеті ғой, бірақ алмаймын десе көңілде келеді. Жесең тағы қорықсаңдар, бұдан кейін елге тамақ әкелме деп айтыңдар деп жаңағы офистегі Гүлжан Тоқтасын қызына Сейіт Шежімбек, олар енді халықпен тіке жұмыс жасайды. Біз ана офисті арыз қабылдаймыз, журналистермен жүрмін. Айтыңдар, бұдан кейін тамақ әкелмесін дейміз, бәрібір ел әкеледі. Сонда сөйтіп айтты ғой бір кісілер. Сен ішпеш, біз ішейік, қымызды алып келеді. Енді қазақсың ғой, қымызды көрдің, сілекейің ағып келеді, нәпсің ғой, өзің қалжырап әрең тұрсың, түнімен Американмен жақпен сөйлесесің, ал ол жақта күндіз жұмыс бар. Ішкің келді, секе-секе біз ішейік алды мен дейді. Енді солар сатты ғой кейін мені. Мен сатты ғой. Мен соған сендім. Демек сен кішісіз, үшіншісі? Ақша жеймін. Ақша жей алмайсыз? Иә, мысалы. Мен бизнесте болдым. Астанада ең қымбат жерде екі жерім болды қазірде. Бірақ қазір ол жерді мен 7 жылға соттағаннан кейін заңсыз түрде ол жерімді мен ешкімге сата алмай отырмын, бере алмай отырмын. Банктегі есепшотымды блоктап тастады. Есепшотта қанша қаражатыңыз бар? Ол менің ғана ақшам емес, жаңағы марқұм шешемнен қалған, әкемнің ақшасы және туыстарымның ақшасы мен жаңағы 1 миллион доллардай бола ма? Әулеттің ақшасы менде тұрды. 1 миллион доллардай бола ма? Жоқ. Ол ақшалар менде бизнес құпиям ол, мен кезінде бизнеспен айналыстым ғой. Бірақ мен естуім бойынша, шотыңызда 1 миллион доллардан аса қаражатыңыз қазір бұғатталып тұр екен, иә? Жоқ. Ода ұзаса бір 20 мың доллардай ақшам бар. 20 миллион емес. 20 мың доллардың ар жақ бер жағында ақшам бар. Ол ақша менің ақшам емес, жаңағы көшіп келген әпке жездемнің ақшасы болды, інілерімнің ақшасы болды, әкемнің ортақ ақшасы болды ғой, себебі әке шешем ауқатты кісі болды. Дұрыс қой, дұрыс қой. Меншігіңізде не бар? А? Меншігіңізде не бар? Менің меншігімде
Son Astana'dağı iki yerim var. Üyiniz var. Özüm atımda. Jağaq şeşemnin ne kalgan 4 üy var. 4 üy var. Qanday keremet. Endi sonu Blagostroyni. Blagostroyni. Birisi jağaqı Алматы облысы бұрындай микрорайоны Водник ықшам ауданында 43-ші 19-ші квартира. Нақты үйдің номерін айтып берсеңіз, сұрасам. Үшеуісі Ақкентте. Жоқ, оның бәрін жария айтып берем. Жария. Үшеуісі жаңағы мына Ақкент ықшам ауданында. Ол бәрі квартираға түсіп. Жоқ, ол квартира болатын. Жа туыс болғанда көшіп келген бәрі өз үйі-үйі болып жататынбыз. Енді осы жердің бәрі мен қазір шешем қайтыс болғаннан кейін. Мен әкемнің атына өту керек. Құжаттар жасау керек біз. Адвокат Шыңғыт Байжанға келісім беріп қойдым. Мен тұтқындалмай тұрып 2019 жылдың ақпанында. Енді соның бәріне мен соттық қойдым. Мен мына үйден мұрагер болудан бас тартам. Әкем Біләш Есенәліұлының атына осы үйдің аударылуына қарсы емеспін деген келісім жаңағы сенім хат жазайын десем, Қазақстанның нотариус жүйесінде нотаристерді мені террорист деп жазып қойды. Террорист. Ең қысқасы машинамды блокта. Ең қысқасы мені қазір көше сақшылары тұтқындайды. Себебі мен де қиял еламын, телефонда келіп жатып ұсталып қаламын, қызыл шырақтан өтіп кетіп ұсталып қаламын. Менің машинам базада жоқ. Базада жоқ. Екі рет айыппұл салды. Екі рет. Ұстап алды. Бұрылмайтын жерден бұрылып кетіппін жаңағы. Айыппұлды төлейін деп барсам, базаға енбеген. Менің машинам да жоқ, жерім де жоқ. Банктегі есепшотымда құртып жіберген. Қазір тақыр таза жер шарындағы гандиден де кедей, кедеймін. Мысалы, мұсылмандар айтады ғой, жер жүзіндегі ең кедей адам Иисус Христос бопты деп. Иса пайғамбар. Мен сол Иса пайғамбардан сәл бай сияқтымын. Е? Себебі ол кісінің бір шекпені болды, қатын бала шағасы болмады. Менде қатын бала шаға бар, үстімде біраз киім кешегім бар сол. Керемет. Сізді мына сұраққа нақты жауап беріңізші. Кім қаржыландырып отыр? Өзімнің жора жолдастарым. Және олар қорқады. Ең қызығын айтайын. Мен үйғамақтан шықтым ғой. Екі топ жігіт, екі бөлек бірін-бірі танымайтын. Маған джип мінгіземін деді. Двухсотка. Білмеймін. Джип мінгіземіз секілді. Енді жағдайы бар жігіттер. Әй, әуре болмаңдаршы дедім. Өсеке білесің ғой. Ана пәленше түгенше. Кезінде солардың барлығы байуына мен себепші болғанмын. Мен 2000 жылы Қазақстанға келгенде, мен отбасы мен әке шешеммен келгенде, біз Қазақстанға 500 мың доллар алып келдік. 500 мың доллар ол кезде Қытайда 4 миллион юан ақша. Ол кезде мен деген жігіттерде ондай жоқ. Біздің Үрімжідегі сатып алған үйлеріміз, біздің байлықтарымыз былай жететін. Біз ол жерде әгі жан бағалмай келген анау мынау емес. Мен айналамдағы жігіттер біледі. А сонда қара. Сол ақшаның барлығын біз туыс туған, ел жұртты көшіру, анау мынау жер алу, анау мынау сол артын тірлікке қостық. Енді жаңа басқасын қояйық. Екі топ жігіт берем деді. Артынан сол екі топ жігіттің барлығы қудаланды. Қудаланды. Енді қара. Демек, мені қаржыландыратын бір қарапайым ғана бір бизнесмен жігіт бар. Жақсы жігіт. Қарапайым ғана. Сол жігітті жаңа қытайшылдар аты жөніне дейін анықтап, ең соңында ол туралы оңбаған мақалалар жазып әлеуметтік желіні шулатты. Мені қаржыландыратын жігіт Қытайда әкесі қайтыс болды, бара алмады. Гонконгке бизнес бабымен ұшып барды, кіргізбеді. Соның бәрін кім істеді? Қазақстандағы Қытай диаспоралары дейтін ұйым істеді. Олар сол жігіттердің бәріне жекесіне шығып тұрып қоқан-лоқы жасаған. Сен оңбаған, сен ана Серікжанды қаржыландырады екенсің, біз сені бүйтеміз, әйтеміз деген айтқан істеді. Олар солардың аты жөнін атап суреттермен мақалада жариялады әуелдесең. Яғни Қазақстанда Қытай диаспорасы қазір барлық істейм деген ісін істей алады. Демек, мына сұхбат ертең шыққаннан кейін олардан түрлі әрекет күтуге бола ма? Мен қорықпаймын. Мен де егер бір мінез бар десе, ол мінезді елдің бәрі айтпасам да түсінеді. Мен бір бәледен қорықпаймын, бір даудан қорықпаймын. Керемет. Ақиқат үшін басы. Сіз Құдайдан қорқасыз ба? Абсолют. Қорқасыз. Құдайдың қаһарынан қорқасыз. Иә. Сол Құдайдан қорыққандығым үшін
осындай даулы мәселеге, ешкімнің батылы бармайтын мәселеге, сол Құдайға деген махаббаттан және Құдайға деген қорқыныштан осы мәселеге келіп отырмын. Құдайдың жүзін қалай елестетесіз көзіңізге? Сіз де бір философсыз ғой енді. Мен елестете алмаймын. Жер шарында ешқандай адам затын елестете алмайды. Себебі қасиетті Құран Кәрімде ол жаралмыштардың ешқайсысын ұқсамайды деген. Сондықтан біздің фантазиямыз жетпейді. Жетпейді. Енді мысал. Мына Алатау тау тұр, мен етекте тұр. Сол жерде бір құмырсқаның ғана тұр. Ол Америкадағы бір құмырсқа туралы ойлайын. Енді ол құмырсқа ғой. Сол. Біз де құмырсқамыз. Аха, түсінді. Келешекте сізді тозақ күтіп тұруы мүмкін бе, әлде жұмақ па? Мен шариғат бойынша адамдар тозақтан қорқып және жәннаттан үміттеніп өмір сүрсін деген сөз бар да, бала күнінен осыны естідім. Мен Алланың қаһарынан, Алланың тозағынан қорқам. Және тозаққа түсетін үлкен күнәлер істеуден қатты сақтанам. Мысалы, тозаққа түсетін күнәлер біздің діни нанымыз бойынша Аллаға серік қосу, ары қарай зина, кісі өлтіру, анау мынау бүлік деп кете береді ғой. Ал мен Алланың жәннатынан үміттеніп өмір сүремін. Әр күні мен 5 уақыт намаз оқимын. Мұсылманмын. Әр күні сол Алланың жәннатын аңсаймын, тозағынан қорқамын. Қазір мен сізге бір сұрақ қоям, бірақ шынайы жауап беріңіз, бұл менің соңғы сұрағым. Енді эмоциональный адам екенсіз, көрініп тұрсыз, серік. Бәлкім боздап жылап жіберуіңіз де мүмкін. Бірақ бұл сұрақты қою мен парызым. Шынымен де бағанағы сіздің басқа қырыңыздан мен ашқым келіп отыр. Жүрегіңіз нәзіктігін байқадым. Жылау керек болса жылаңыз, бірақ нақты жауап беріңіз. Мен сізге қазір бір сұрақ қоям, құрметті Серік Жамырза. Соңғы сұрағым, бұдан кейін кездесеміз бе, кездеспейміз бе, бір Құдай біледі. Бірақ шынайы жауап беруге тырысыңыз, иә? Иә. Сондай жұмаққа барайын деп тұрсыз, сізге Алла тағала мындай сұрақ қояды. Мен сені Серік Жан мырза, не үшін, қандай құрметіңмен жұмаққа қабылдау керек? Және де жұмаққа қабылдайтын болсам, сені қасыңа кімді қосып алып кететінің деген сұрақ қойса, осыған нақты не деп жауап беретін едіңіз? Дәрежесін үстем қылсын, мәртебесін биік қылсын деп тілеймін. Кетер кеткенше намазын қаза қылмай, кетер кеткенше қолында сол пайғамбарымыздың өмірбаяны туралы соңғы кітабын оқып жатты. Қатты ұлтшыл болды. Мәдениет зор төңкерісін барлығын басынан өткізген әкемді Қытайлар қақпайлағанда соның бәрін көрген. Ала көрімізден бізді осы ұлтшылдыққа тәрбиеледі. Бірақ қатты тақуа болды. Ол кісіде бүкіл жәннаты болатын адамдардың сипаты болды. Әйел заты болғанмен ең кем сөзді әйел заты болды. Бір ауыз артық сөз жоқ. Егер бір күн қасында отырсаң, сен сөйлемесің, ол кісі сөйлемейді. Әрбір сөзін грамдап, мысқалдап сөйлейтін кісіді. Бір ауыз өсек айтпайтын, көрші қолам, бірінің сөзін. Тек қана үндемей отырады, құлшылығы бар, ісі бар. Кем сөзділік жағынан мылқаудан сәл ғана жоғары кісі болды ғой. Бірақ ұстаз болды. Тарих туралы айтқанда, ұлттық мәселе туралы айтқанда, қазақтардың қорлығы туралы айтқанда, ата-бабалар туралы айтқанда,
алдына жан салмайды. Мен осы деген алғаш қорқа-қорқа бастадым. Елдің бәрі мені батыр дейді, бекер сөз ол. Басында Дарқын жеті деген атпен отырып, ашыққа шықпай бастадым. Содан күнде жаңағы, түннің бір уақыт ұйықтамаймыз, үш бөлмелі үй жаңағы, қабат үй. Бізде түн болғанда Америка күнді соны түнімен таңғы ұйықтамай жаңағы айғайлап сұхбат беремін ана жаққа. Шешем, бар айтамын мен осы қақыларыңызды жеп, мазаңызды алып ұйқы бұздым ба? Жоқ. Балам ау дейді, мұны тұтасын. Енді шешемнің ойынша, бүкіл Қазақстан дүрк көтеріліп дейді де енді осының ойында. Бүкіл зиялы, бүкіл саясаткер дүрк көтеріліп, Қытайда Қазақты құтқарып қалуы керек еді дейді. Өкінішке орай ешкім өйткен жоқ. Енді егер сен көтермесең кім көтереді дейді ғой. Еркек тоқты құрбандық. Соңғы сөз осы, иә. Еркек тоқты құрбандық. Сен осыны көтердің соңына жеткізіп батасын берді. Сол кісінің батасын алғаннан кейін мен қатты кеттім, бірден кеттім. Ол кісі айтты, Оспан Батыр да кетті. Әкбар Сейіт те кетті. Шығыс Түркістанды құрған қаншама боздақтарымыз кетті. Қаншама боздағымыз түрмеде өлді. Осы қазақтың басындағы қорлық қашан арылады? Біз сен неге оқыдық? Неге тудық? Ендіше, дін тұрғысынан алсаң да, ұлт тұрғысынан алсаң да сенің ісің дұрыс балам. Өзекті жанға бір өлім, осыны бастадың, енді тастама деді. Үйдегі әңгімеміз осы. Мен күні түні Американың Radio Free Asia-сына бір күнде бір мақаладан шығартқызып отырдым. Жылдар бойы. Біздің жариялаған мақаламызды былай аударып берілсең, ертең том-том кітап болады. Сол фактілердің бәрін жинақтап. Сол әр күні кешкі сағат 10-11-де Radio Free Asia-ны ашып күтеміз ана. Менің күндіз берген, кеше күндіз берген ақпаратым бүгін жарияланды. Күтіп отырмын. Мынау жарияланды, анау жарияланбапты. Ананың туысы өлтірілген соны айтқанбыз. Мына фотоны жарияланды, ана фото жарияланбапты. Сол шешем қасымда болды. Енді егер Алла Тағаланың дәрігінде ол кісінің дәрежесі менен биік болатынына мен күмәнім жоқ. Жәннәтті болатынына да күмәнім жоқ. Үлкен күнәлар істемеген, кісі қақысын жемеген, Аллаға серік қоспаған, бүкіл үрім бұтағын, бала шағасын дінге әкелген, өмір бойы ұстаз болған, Қазақстанға көшу деп бүкіл әулетіне жаңағы көшуіне себепші болған марқұм шешем, ол дүниеде Аллаһтың дәрігінде дәрежесі менен жоғары болатынына сенімдімін. Егер алда жалда Құдай Тағала маған бір адамды алды, тек қана бір адам десе, мен сол шешемді жәннәтке енгізші деп тілеймін. Керемет. Сұхбат ұнады ма? Әлі он сұхбат беретіндей әңгіме бар. Ұнады деп айтам, себебі сенің осындай қоғамдық ұлттық тақырыптарды көтеретінің маған бұрыннан ұнайды, тыңдап келеміз. Жақсы қазақ аудитория қалыптастырып келе жатсыңдар. Қазақтарды бір еркін сөйлеуге жақсы тәрбиелеп келе жатсыңдар. Бірақ әлі де шер тарқатып айтатын әңгіме көп еді, әсіресе Қытайдағы қазақ тақырып туралы. Бір сағат елу минут болыпты сұхбатымыз. Егер менен сұхбат алсаң, 10 сағаттық 10 сұхбат шығады әлі. Себебі Қытайда қорлық көрген қазақтардың тақырыбы біздің жаңағы біресе алай, біресе былай жылжыған тақырыбымыздан емес, тек қана Қытайдағы қорлық көрген қазақтардың тақырыбын қозғасақ жүйелі түрде. Осы жолда бізге қандай қысым болды, қалай сотталды, кім арыз жазды, неге арыз жазды, әлеуметтік желідегі бізді талаушылар кімдер, оның бәрін ашып көрсетуге болатын еді. Өкінішке орай сұхбат қысқа болды, көп ашылмады. Жаңа бізді әлеуметтік желіде қаралаушыларды Қытайдың жалдамалы жазғышы дейсаптын, арты қысқа қалды. Қытайдың мақсатты түрде жалдамалы жазғыштар бар, жоспарлы түрде. Одан тыс рушылдықпен, жершілдікпен, тайпашылдықпен ауыратын психологиялық ақауы бар, өз алдына албаты түктің байыбына бармай тұрып жек көретіндер бар. Керемет. Құрметті Серікжан мырза, шындығын айтқанда мен үшін бүгінгі сұхбаттың орны ерек болды. Өйткені сіз біріншіден басылымдарға сұхбат бере бермейсіз. Алмайды. Иә, бәлкім алмайтын шығар. Сондықтан маған келісім бергеніңізге мыңда бір алғысымды білдіремін.
Қазақтың арасында да осы бір болмысы бөлек бір бетке азаматтарының бір екенсіз. Аламандығын беріп, Құдай қаласа, тағы да бір келесі сұхбаттың реті келсе, міндетті түрде арнайы өзіңізге бір тақыр барынайым. Құдай қаласа. Енді бір сағат 50 минут сөйлептік. Мына үш камераның алдында келісіп алайық аға. Ертең мен бір сағатқа қысқартуым мүмкін. Бірақ сөзіңіздің басындағы сөзіңізді қойып, аяғыңыздағы сөзіңізді қою деген тема жоқ. Иә. Жалпы ұнаған жеріңізден соны қиып алып, мүмкін артқы жағы қалатын шығар бәлкім. Иә. Осы жағын етейік. Екінші жағы, аға, ертең сұхбат шыққаннан кейін сіздің тарапыңыздан азаматтар хабарласып, мынаны сұхбатты алып таста, үйтіп таста деген дүние болмасын. Дұрыс қой, серік. Алла Тағала сізге ұзақ ғұмыр берсін, ұрпағыңызбен мақтаныңыз. Рахмет. Рахмет сізге.